бөлінер көк аспанда қалықтаған қарандай ақ бесік таңсап жүрек шарықтап ақ бесік туған жерім алтын бесік қайда жүрсен есімде сен ақ бесік Жапырақтар тербелі Ақ бесікті сағындым келемін Эй! Тоқта! Тоқта дейм, эй! Тоқта десе, естімем ау, тоқта! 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 Саңырау осаң, саңырау шығасың, соқыр емес шығасың. Тоқта алдында адам тұр. Тоқта! Бісміллә, бісміллә. Осындайда түс болады екен о. Әкем, бәрі дұрыс па? Осы мені сіздің үндемейтініңіз қорқытады. Үндемесем, үндемедің дейсіңдер. Үндесем, үнде... Осы қалай жағам сендер? Міне, менің нағыз әкемнің мінезі. Жайлауға барып Базарбайға малдарын жағдайын білді. Ана сиырды уақытымен суарсын. Ана бір құнажын туу керек болатын, соны біл. Базарбаймен кеше түнде ғана сөйлестіңіз емес пе? Бұл мән-жайдың барлығын анықтап айтып берді ғой. Тағынып қалдыңыз ба? Кеке, кеке. Менің жасыма келгенде сенің қандай болатынды көрердім. Одан да ана қораны тазалыпсы. Қораның ішін тап-тазақ қойды. Айнадай жалтырады. Онда ана қалам торың, одан да ана арзан жемді қарашы, қай жерде бар екен. Жарайды. Өзіңіз қай жаққа? Әй, шаруам бар. Сендер қалаға қашан кетесіңдер. Бұйыртса ертең ба деп отырмыз. Өзіңіз қай жаққа? Шаруам бар. Жасаған ем. Мандай да қызық түс болады екен. Айтсы. Әке, үштүрлі бірденге ойында жүрсізі әлі бұрыс па? Әй, ана келінді қай перзент қаныға босандыратын болдыңдар. Бұл туралы айттық қой. Бұйыртса қаладағы ең мықты перзент қаныға босанады. Оп, тоба! Шешелерін жарықтық сендерді осы ауылдың ақ перзент қанасында босанға. Жосынды болғаз, шаппылап, ақылдарың елден асып. Ерас. Айтпақшы қайда көріп келдіңіз? Яны жерді барып, қорғанды көріп келдім. Орында мекен бе? Әке, қашанғы жүрес қанекенмен татуласыз байсыз ма? Үйге атын атамаш есі оқыр құрдым. Жер менікі, біздікі. Түсіндің ба? Ау, өткендегі анау әкімнің шығарған шешіміші. Өй, боқ мұрын әкім түкте білмейді. Жер біздікі. Болды. Айтшаны келмей, тамағына кесін.
Мадина! Мадина! Келіңіз әке. Әне, келіңіз ғой. Спасибо, да? Рахмет. Айтқандай, нана, таңдаған перзент қыналарың дұрыс па? Ятан, қаладағы ең мұқтысы. Мүмкін ауылды күде жарап қалар? Жағай, мен немерем қаладағы ең мақты перзент қанда босынады. Бағана басқаша айтып жатыр едіңіз. Не әне? Жа, жоқ іштеңе. Әке, біз ертең қалаға кетеміз. Сіздің де жалғыз қаласыз. Соны уайымдап тұрғанымыз. Ай, уайымдамаңдар. Фермада жұмыс жеткілікті. Құдайға шүкір күшім бар. Сендер тек ана менің немеремді аман есен босандырып, алып кесеңдер болды. Жарайды. Кізбен осы мен саған тапсырам. Қалаға бармайтыныңыз түсінікті. А, тілектен хабар жоқ па, әке? Өй, қоңырау шалым бармайды. Немен әне? Гве. А, Гватемала? Әй, осыған тілім келмейді. Сол жақта жүр дейді ғой, тау тасты кезеп. Осы өзіміздің қабылда да тау тасты деген толып жатыр ғой. Не әкесінің басын іздеп жүр ғой. Енді қызметтері солай ғой. Қой шей, фотоаппарат пен сурет көтсірген сода қызмет болып ба? Болып дейді бірді қызым. Иә. Әке керек болса, келер бір күн. Иә. Сүт тас кетпесі мен көріп келейін. Айтсаңшы, ішіңде қалып кетпесін. Не айтуым керек? Бір уайымың бар сияқты. Атамды үйде жалғыз қалдырып бара жатқанымызға өзімді кінәлі сезініп жүрмін. Қойшы ма деп. Әкемнің мінезін білесің ғой. Бір беткей, тік сөйлейді, бетің бар, жүзің бар деп қарамайды, айта салады. Бәрібір бізге тек жалғызсырап қалады. Мадина айтты ғой, уайымдама жүре беріңдер деп. Мүмкін тілек те келіп қалар. Ақ жігіт келмесе ше? Келмесе көрерміз енді. Тағы бір рет қоңырау шалып көресің бе? Өй, қанша рет соқтың? Байланыс аясынан тыс жерде өмір. Америкада ма, анау Гватемаласында ма жүрген шығар сол. Адамның аяғы баспайтын бір жерлерде. Мадина, өзің хабарласыш? Сүйікті қайнының? Мүмкін сені тыңдап қалар. Хабарлаш. Ақ жігіт, сәлем. Қалайсың? Амансың ба, барсың ба өзі? Қанша рет телефон шалып, саған хабарласқамай жатырмыз. Жауап бермейсің. Ақ жігіт, сен тез арада ауылға орал. Бірақ ақ жігіт, әнінің есімін өзің қоюым керек. Әйтпесе, атам мен аған қайда ақ жоқ бір көне есімді қояйын деп жүр. Сен жассың ғой, сенен әдемі заманауи есім күтем. Бірақ ақ жігіт, бұл сұрымызды ешкінге айтпа.
Адина. Жаналық осы. Қайда жүрсең де тезірек байланысқа шықшы. Иә, сендер не сырласу? Ақ жігітке тезірек үйге қайтсын дедім. Егер келсе, ініңнің есімін өзің қоясын дедім. Пох, шіркін. Әкем сендерге тұңғыш немересінің есімін қоюды рұқсат беріп қойыпты. Білем. Оны келген соң өздері шешіп алар. Баланың әкесі мен. Мен неге қоя алмай? Ей, Үміт күл апай ғой. Шүкір қарсын. Қайсың барсың ау? Әжеке? Сәлеметсіз бе. Қалыңыз қалай апай. Я, қош келдіңіз. Әкең үйде ме? Я, үйде тыныштық па? Ағам қалай? Қанағат ағам. Ой, шалға не болады дейсің жүр егін басында. Әкең шақыр жібеш. Жарайды, шақырайын. Ой, Үміткүл, не ағып отырсың мұнда? Үйге кірмедің бе? Амансың ба? Аманбыз. Ойбай. Өзің қалайсың, әжеке? Әй, шүкір. Шаруашылық қой баяқ. Келін қалаға кетейін деп жатыр дей ме? Айе. Ай күні жақындап қалды ғой. Өзің не бейім таймен бірден кәмен жүрсің ба? Өзің күшті. Шалып неге сұрамайсың? Мен білетін қанағат тың еді ғой. Кейін кезде әлжекең ашулы. Ойбай, оған не бақ қалды? Әжеке, алдыңа өзім келіп отырым. Ана шал екеуін, ұрыс керісті бұдан бұлай қойыңдар. Ойға, қандай ұрыс керіс? Ол болса егінші, мен болса малшы арамызды бәсекелесі жоқ. Қандай ұрыс керіс? Мен саған 18 жасар Үміт күлемеспін. Сандырақтарыңды қойыңдар. Ой, Үміт күл. Шыңғырған шындықты сандырақ деген қызық екен. Сен ана қорғанды қозғады деп, шалдың мазасы қашып жүр. Оған немереге мазасы кетеді? Қорған менің өзім жерімде тұр. Кетпей қойсын мазасы. Шал олай ойламайды. Оның не ойлайтынды менің шатағым жоқ. Сендерге не болды? Ажырамастай дос едіңдер ғой. Жастарың келді. Денсаулықтарың не ойламайсыңдар, а? Айтшы. Болмашы нәрсеге бола. Өйстіп керілдесім жүріп. Ертен қисая қалсаңдар не болады? Ой, қайтаған айтты. Біз әлі тепсек темір үземіз. Басқа айтатын жоқ болса менің шаруам бар еді. Әне, сен көнбейсің. Ол қырсық. Сонда не мен? Алжыдың деңгеп отырмын? Екеуіңде жетісіп тұрған жоқсыңдар. Қой. Ондай сөзді мұна менің шаңырағымды айтты. Қысқасы, 4 гектар жер үшін бүкіл ауылға екеуің масқара болып жүре беріңдер онда. Қалай, менің ата-бабамның найзасының күшімен, білегінің күшімен келген жоқ. Ата-бабам дейді. Біле білсеңіз, мұна қанекеңнің де бүкіл әулеті осы жерде өсіп өнген. Білмей. Қысқасы, екеуің бұдан бұлай тіл табысасыңдар. Оға, менің айтатын сөзім қысқа да нұсқа. Үміткүл, шалыңа сәлем айт. Ойш! We'll be right back.
Не болып қалды? Тәке, сен бара бер. Мен жай барам. Қой, ауылға дейін әлі біраз бар. Отыра апарып тастайын. Жоқ, рахмет. Ауылды сағын қаптым. Ауылдың көшелерімен асықпай жаяу жетем. Ассалаумағалейкум. Ақ жігіт. Уағалейкум сәлем. Өй, барымсың? Амансыз ба, жеңге? Сәлем, ақ жігіт. Қалайсыздар? Жақсы. Аға, түк өзгермепсің. Қош. Есесіне сен қатты өзгеріп кетіпсің. Кел. Мырза келді. Қой, қайдағы мырза келді? Сен жас қой, заман ауы аттандай ма десем? Жоқ, мұрса келді. Қабылдан бейді. Онда берекет. Жақсат қой. Берекет? Біздің ауылдың әкімінің есімі емес па? Ол кісі жағымпазданып жатыр деп ойлап қалар. Иә, сүйтер. Қой. Сіздер үшін қуаныштымын. Рахмет. Біз де қуаныштымыз. Өзіңе де жұғысты болсын. Құдай қаласа. Әкем көрінбейді ғой. Үйде ме? Әкең жүрген фермаға кетті ғой деймін. Қой, хабар бер ке. Жоқ. Әйтпесе тосын сый болмай қалады ғой. Қуанатын болды. Иә. Тілекжан, кел, тұрдет. Отырыңдар. Мен дастархан жасап жүрейін, ә? Қазір. Ай, бәрекелді. Жеңдейім ау. Сен үшін. Ей, сағындық қой өзіңді. Шынымды айтсам ағам, мен де сендерді сағындым. Жақсы болды келгенім. Ей, жүр, үйге мына киімдеріңді. Жайғастырайық, жүр. Заттарыңды. Әй, не жазып жүрсің? Нені сызып жүрсің? Әй, Әлжеке, сен не? Амандасудан да қалғанбысың? Уай, уағалейкім. Не қыбырсың бұнда? Шаруаң болмасын. Неге шаруаң болмайды? Сен менің жерімді жүріп жазып сызып жүрсің. Сонда менің шаруаң болмау керек пе? Біріншіден, мен өз жерімді жүрмін. Иә, не істесем де өз еркім. Екіншіден, менің жерімде жүріп, қожайын болып тұрған мына сен. Мен бе? Иә. Мына сенің? Иә. Әй, байқа. Біле білсең, мына қорғаныңды ысырып, менің жерімді өз жеріңе қосып алғансың сен. Әй, осы қорғанды құлатып, менің жерімді қосып алған мына сенсің. Жер құжат бойынша ешкімдікі де емес. Әй. Сенің сандырағыңды мына бүкіл ауыл біледі, білесің бе? Әй, ауылдың өсегінде шатағым жоқ, білдің бе? Көп сөзді қойшы, мына сенің қорғаның ешқандай заңдылығы жоқ. Ендеше қолына келсе, құлат таста. Жарай, ендеше. Ой, сүмелік. Мінекей қыздар, ел Алматым жақсы. Қақтандар, керектеріне жарадындар. Рахмет. Оқас жоқ, жақсы. А, бақытты болыңдар, балалар. Уф. Әке! Әй! Мұны оқас жоқ, оқ болғаны. Әй, тілек жоқ. Ассалаумағалейкум, Әлжеке. Өй, кетші. Әкел қойыңыз. Келдім ғой аман есен. Әй, көзіме бірден түсіп кетті. Сол мінез, сол әке тайым. Сіздер отырыңыздар, мен барып тамақ әзірлетейін әке. Е, ал әңгімеңді айт. Қайда бардың, не көрдің, не істедің? Әке, сіздер WhatsApp-қа жазған соң бірден жолға шықтым. Қайда бардың дейсіз бе? Ой, сұрамаңыз. Бармаған жерім жоқ. Әй, қаңғыбас. Бірақ қайда барсаң да үйді сағынады екенсің. Өз үйің өлең төсегің дегенді қазақ білмей айтты ғой деймісің. Келе жатып ауылдың төбесін көргенде шыны керек көзіме жас келді.
Ай, мен саған айтып өп қой, ауыл ешқашан есінен шықпайды деп. Айтқаным келді ме? Ауылды сағынып қаттым. Ауылдың аты ауыл қой. Ау, ет дегенде бет барма дейді. Ал, асымызға далдық, басымызға мандық беріп жаратушымыз жар бала бар. Ал, алыңыздар. Тілек, алып отыр. Е? Ет етке, сорпа бетке дейді. Женге? Өте дәмді опты. Рахмет. Айтпақша, саяхаттың қызықтар демекші. Менің де өзім кенгуру көрмеген қазақтың ғой. Шанынан атып шықса болама, қорқып кеттім. Ақ жігіт, Жапонияда болдың ба? Жоқ, Жапонияда болмадым. Мені журналдың редакциясы тек қана экспедицияларға жіберетін. Яғни, табиғат, ерекше, сирек кездесетін жануар болса, сол ерге мен барам. Ооо, демек, мықты фотограф болған ғой, әке. Енді мықты деп көпір байтпай қойым, бірақ журналдың редакциясы менің көз қарасыма назар салатыны анық. Ақ жігітті, шетелде фотограф болады деп кім ойлаған? Айтпа дейм. Айтпақшы, Галапагос деген жерде игуана деген жануар бар. Өз сон жануар. Ей, сапылдамай, тамақ жеш, мынау суық болды. Тамақты жеп алған кейін сөйлесесіңдер. Шер. Алсыш. Тек. Әкең өзгермепті. Өзгеріс бар ма? Мүлде өзгермеген ештеңе. Тіпті бәрі сол қалыптында қалған секілді. Иә. Әкем ғой, айтқан. Ей, тиіспеңдер. Анау тілек келсе, керек жарағын таппай қалады деп. Солдан тиіспедік. Еш сатыңа. Бәрі сол қалыптында. Бұл бөлмеде әр бір зат жүрегіме ерекше жылу береді. Бала кезмай. Ностальгия ғой мұның бір? Айтпа деймін. Иә, бұл жерде барлық сол қалпында. Тек есейген өзің. Айтпақшы, ертең жеңгең екеуміз қалаға кетеміз. Иә, білем. Алаңдамай бара беріңіздер. Әкеме өзім қарай. Иә, рахмет. Келген сондай жақсы болдым.
жаңа мей. Жаңа? Байқап жүріңдер. Өткенде ғана ауыстырғам. Асықпай. Жақсы әке. Ал әке. Екімізі екі бойдақ бұл бейде қалатын оптық қай. Үштен кетпейді. Бірден ғам күнімізді көріміз. Тек тамақты сен жасайсын. Мен жұмыстарым жетеді. Онда бірден ескертіп қойым, мен тек жұмыртқа ғана қуралам. Үй, қой. Әкеміз тек ет жеу керек, сосын сорпа жеу керек. Солай ма, әке? Солай. Ой, қаладан ана пицца-мицца тапсырыс беріп күн көрерміз. Үй, кетер. Үй, чекін әне. Сенің пицца-миццаңды айтып, қазымен қарта тұрғандай. Қазақтың қаны қымыз, жаны ет деген. Әкеміз ет жеу керек деген. Солық байтын ол. Қалжын ғой, әке? Үй, кәлжін ғой. Менің кеңгізі көп қажындасып кетті. Біз жүрейік онда, Мадина? Жүрейік. Ата? Ау. Жақсы онда. Ажыгыт, тоңашқыштан ет шығарып қойдым. Ас берерсің. Қамырда дайын. Сорпаға салсаң болды. Өй, қолыным ау. Біз үшін уайым демеш. Біз өзіміз күнімізді көреміз. Жақсы. Ажыгыт, саған сенем. Ажыңге уайымдамаңыз. Ой, ен жыламаңыз, бәрі жақсы болады. Қолыңыз. Жүрсін. Жоғының болсын. Ал, Әкетай. Босамаңыз. Жақсы. Әй, қабарласын бұр. Дегеміз бұл. Төф, не дейді, ә? Бол дейді, башып бұл. Жақсы. Барлығы. Өз еліңе. Аманат. Әкетай. Жақсы. Байқап жүріңдер. Ал, Әке. Енді не істейміз? Не істейміз? Саған келіншек іздейміз. Әй, таста шаңдағы бір біліңді. Әңгімені сізін шару олар. Ятында тұрма, Кетай. Әйтеді өйіміз. Мәселе бұлай. Менің жасым болса біразға жетті. Қойыңыз, Шәке, әлі жассыз ғой. Жақында ғана 60-қа толдыңыз ғой. Әй, бұл жарамайды, тыңдашы сөзім. Ия. Сені сонау жерден шақыртып алғандағы себебім, осы шаңырақтың иесі болашақта сенсің. Қаласаң да сол, қаламасаң да сол. Сондықтан мынау фермаға ие болсаң, ана журналыңды фотоңды қой. Осыған басты көз болсаң, менің де жүрегім жайдауып, жаным тынышталар еді. Не? Тұрың ашыған айран сияқты, мұзылып кетті ғой. Әке, ренжімеңіз. Бірақ мен ана журналында қызметімді тастап кете алмаймын. Домбырам не дейді, мен не дейім. Сондай беделді журналда фотограф болу үшін, мен қанша оқыдым. Қанша тер төктім. Енді қызметке орналасып, жетістікке жете бергенде... Әй, солда қызмет болып ба? Қызмет әрине. Сол қызметімнің арқасында мен әлемнің қаншама елінде болдым. Адам аяғы басып көрмеген табиғаттың кереметтерін суретке түсірді. Сол сурет арқылы, яғни мына менің көз қарасым арқылы миллиондаған адам сол жерде болмаса да, сол сұлулықты көзмен көре алды. Мен адамдарға эмоция сыйлаймын. Мысалы, тарихқа үңілсек, петроглифтер бар емес пе, я? Олар да сол заманның фотосы. Сол петроглифтерді біреу тасқа қашап салды ғой. Соның арқасында біз сол заманның тіршілігімен таныса алдық. Оларды да мен сияқты фотограф десе болады. Олар тарихта қалды, әке. Дәл солай менің фотоларым арқылы келешек ұрпақ біздің заманауи тіршілігімізбен таныса алады. Мен тарихта қалам. Менің миссиям сол, әке. Ой-ой, қайдағы бір миссияларды айтып кеттің ғой. Сонда сенің ол миссияң менің мына әкелік өтінішімнен артық болғаны ма? Мен олай дегенім жоқ. Тек қана мен өз мақсатым
жеке өмірім бар. Жеке өмір. Қайдағы жеке өмір? Қайдағы бір елде қаңғып сол жәндіктер мен өсімдіктерді суретке түсіргенің емессің. Иә. Оныңыз рас. Бірақ мен ауылда ұзаққа қала алмаймын. Ренжімеңіз. Сонда ол жақтан қашан қайтасың? Білмей. Аляскаға қалай шақырту алам? Сол күні жолға шығуым керек. Әке, мен мұндамын. Тапшан жақта. Сен немен осы таң ертеңнен кешке дейін басын тығыласында отырасын. Есімесің мен сені бағандан іздеп жүрмін ғой. Әке, қараңызшы. Не қарайын? Ау, керемет, е. Мына біздің ферман жанында қалма бақ қой. Ой, сенде. Күнді көрінген алма бақ қой, оны мен таңға бұтырсың. Маған сенің көрмегін керек. Жүршіңіздің шаруа бар. Е, сіз бара беріңіз, қаз мен өзім құлып жетем. Тезгеш. Е. Әдемі бұл. Сен ана, қанағат екеміздің арамыздағы дау-дамайдан қабартар шығарсың. Е, шет жағасын естедім. Мына 4 гектар жерді алып өзінің егініне қосып алмақшы. Сұмырай. Сонда бұл жер кімдікі? Біздікі? Заң жүзінде ме? Әрине. Заңды түрде қағаз жүзінде ғой. Сенен маған сенбейсің бе? Туған әкеңе? Біздікі? Жарайды. Ал әкімдік не дейді? Әкімдік айтқан бұл жерді екі бөліп алыңдар тең дейді. Сонымен? Егер мемлекет өзі рұқсат беріп тұрса, неге екке бөліп алмасқа? Әй, бұл жерді маған әкем тастап кеткен. Әкеме оның әкесі тастап кеткен. Атадан балаға мирас болып келе жатқан жер. Мен ертең Дәурен екеуіңе тастаймын. Екеуің ана немерелеріме аманат етесіңдер. Түсіндің ба? Әке. Не? Бабалар аманатына берік болды. Бала кезімен құлағыма құйып келес. Бірақ енді 4 гектар жерге бола көршіңізбен жауласасыса, қанекең екеуіңіз дос едіңіздер ғой, сіздерге не болған? Е, дос болғанбыз. Қазір заман өзгерді. Қалай сонда? Бір болмашы жер үшін көршіңізбен жауласып, бере салмайсыз ба? Онсыз да біздің жер ең үлкен ғой. Ей, есің дұрыс пе сенің? А? Ол бүгін мына жерге көз салады. Ертең ана жерге көз салады. Бірсі күні үйіңге келеді, қорадағы малға көз салады. Мұндайда салқынғанды болу керек. Әулеттің мүдесін қорғау керек. Түсіндің бе? Бере салмайсың. Жарайды. Көз қорқақ қол батыр. Күректалдағы міне жерден бастап, ана жерден қалап шық. Мен ана фермаға барып малдың шөбін керек білейін. Сосын келіп көмектесемін.
Сөйтіп бітіріп тастаймыз. Мынау бір бітпейтініз. Сенбісің? Тілек. Сені көрмегелі біраз уақыт болды. Қалайсың? Сыныпта самансың ба? Толқын, сен түк өзгермепсің. Ай, сен мұнда не істеп жүрсің? Ауылға әкеме келдім. Дәурендер қалаға кетті. Жоқ, дәл мына жерде дейім. Суретке түсір жүр. Айтпақшы, сендердің қойларың біздің егінді таптап тастады. А, олар бұзылған қорғаннан өтіп кеткен ғой. Мен соны жөндеп жатқам. Әкем көрмей тұрған кезде осыны шешсең жақсы болар еді. Жақсы. Сау бол. Тоқташ, толқын. Қызым? Әке. Қызым, қанша тұқым егіп едің? Қорапшадағын барлығын. Жарайды енді. Уайымдама. Осы тұқымдарды себер кезде өзімізде күмәнданып едік қой. А? Бір жөні болар енді. Әке, мен жобаны қорғап, мемлекеттен субсидия алдым. Енді сенімен берген ақшаны қайтару керек бұл ғой. Дәнді қайтадан егейін десем тым кеш. Білмейм, тұқымдардың барлығын тексерістен өткіздік. Шымбаевтың өзі бас көз болды. Нені дұрыс жасамай жатқанды білмейм. Сабыр, сабыр ет. Әлі жассың. Агроном селекционер болам дейсің. Міне осындай қателіктерден үлкен тәжірибе жинайсың. Жарайды. Шығынсыз кіріс болмайды деген. Жер тоймай, ел тоймайды демекші, мүмкін бізге ағысы қарқынды құбыр керек шығар. Жерге мол су керек, қызым. Әй, қызым, әй, енді боларыз болды, жарай. Тек сен енді көңіліңді түсіре берсең, нәтижең ойдағыдай болмайды. Осыны ескер. Мүмкін бізге таңсық, басқа елдің тұқымы
керек емес шығар. Мүмкін мына біздің жерге, біздің жеріміз сол таңсық тұқымды қабылдамай жатқан шығар. Мүмкін. Мына сен үшін, қызым, егіншілік ол эксперимент. Ғылым. Ал мен үшін ол ата-бабамның келе жатқан өмірлік кәсібім. Әке, мен де сенің ұрпағымын ғой. Өзімнің амбицияларына жоғары қойып, егіншілікке келіп отырған жоқпын ба? Я, сен ана қаладағы жұмысыңды тастап, егіншілікпен айналысып жүргеніңе қатты ризамын. Саған әкелік алғысым шексіз. Сенің кез келген экспериментіңді қолдауға дайынмын. Рахмет, әке. Солай. Ана қара. Мынау Әлжаппардың малы ғой. Ха? Солай сияқты. Қорғанның бұзылғанын пайдаланып, малын менің егініме айдап жіберіп тұр ғой. Әке, жоға? Жоқ, мен бұны бұлай қалдырмаймын. Оны кіші ұлы Тілек бағана қайта тұрғызып жатқан қорғанды. Мен оның үстінен арыз жазамын. Қайдағы арыз, әке, ұят емес? Жоқ, оның малдары, қойлары менің егінімді таптап жүр. Осының өзі жетеді маған. Әке, сабыр етіңіз. Сабыр етіңіз. Мен барып ана малдарды айдап тастайын. Жарай ма? Сіз тұра беріңіз осы жерде. Үндемегенге басынып көрсетемін мен оған. Тілек. Әй, Тілек. Әй, мұна тал түсті, бұл не деген ұйқы? Тыныштық па, әке? Тыныштық па. Шетелге барам деп, әбден жалқау болып бітіпсің ғой өзің. Әй, адамда бір жауап берсіз деген болу керек қой. Ана қорғаныңызды жөндейін деп шаршап қалдым. Айтпақ сол, қорған бітті ме? Иә, бітті. Дұрыс болды. Енді ешкім бұза алмайды. Әй, ана ауылға барып жарма жем алып білейік. Жүр, маған көмектес. Әке, бүгінше жұмысшылармен бара беріңізші. Мен келесі жол барамын, шын айтамын. Қазір жарты сағат мызғып алайыншы. Ядрам қалар. Бір бес керпіш торыны қайындап шар жақпалдың ба? Тұр! Мен саған бәрібір ұйқы бермейді. Жүр бай. Әй, андағында жұлқыламай, мына пышақпен кессеңші. Әй, сосында қорадағы қойларға су беруді ұмытпа. Сәлет. Өзі жұмыстың ыңғайын білмей, әбден олақ боқпапсың. Бала күнін досының бәрін айтқызбай сейдіңіз. Түу, әке. Әй. Әкешім, ең бастысы жұлқыларға шөп беріп жатырмын ғой. Е? Демек жейді ғой. Неге сонша сөге беріс? Әй, сені сөге батқан ешкім жоқ. Мен шындықты айтам. Сосын ана су бергеннен кейін жем салатын қаптарды ала кел. Ой, ауданымызда әрі-әрі мал шаруашылары пайда болды. Бізге бәсекелес болды. Субсидия қой баяғалғандар.
Олармен де былай қарым қатынас ойына орнатып, байланыста болуымыз керек. Сен мені тыңдап тұрсың ба? Әке көріп тұрсыз қой, қолым бос емес. Екі құлағың бос қой, тыңдайтын құлақ болса. Бұл азамат болды ғой деп, ойымды бөлісіп бір шаруашылықтың жағдайын айтып отырсам. Әй, осы шаруашылық ертен саған қарады ғой, соны неге түсінбейсің? Әке, бұл тақырыпты өткенде жапқан жоқпыз ба? Жоқ. Жабылған жоқ. Осы шаруашылық болмаса, сендердің болашақтарың не болады, ә? Осы біздің әулетіміздің негізін қалап отырған осы ферма ғой, осы шаруашылық. Бізден сұрамайсыз ба? Нені сұрауым керек? Менен? Дәуреннен сұрамайсыз ба? Нені сұрауым керек? Мүмкін бізге бұндай болашақ керек емес шығар. Мысалы мен сіз сияқты малшы болғым келмейді. Ей, саған малшы бол деп отырған кім бар, ә? Ана қанаттың кенжелінің кім еді? Немен ана? Ұшатын бәлесі немен еді? Дрон. Е, сол дрон мен ақ бағып жүр ғой. Әке, осыны қанша рет айттыңыз? Мені де кішкене түсінсеңізші. Менің де өз алдыма қойған мақсаттарым бар ғой. Ой, шіркін, мақсатшыл. Сонымен ақсақал, сіздің айтуыңыз бойынша Әлжаппар шалдың малдары сіздің егістігіңізге қарай осы тұстан өтіп кетті, солай ма? Дәл солай. Қай уақытта болған жағдай? Кеше түс ауа. Бірақ қазір сіздің егістігіңізде ешқандай мал жоқ, иә? Енді ары қарай таптамасын деп қызым Әлжапардың малларын шығарып айдап тастаған. Қанша мал болды? Енді санат дейсің бе, он шақты. Ақсақал, он шақты деген болмайды. Бізге дәл саны керек, бұл маңызды ақпарат. Бесеу деп жазшы. Олар жарты күн бойы менің егінімді таптап жүрді деп жаз. Бесеу. Жарты күн бұл шамамен... Жарайды, онда тағы да бір тергеу жүргізіп, бір мәнісі болар. Сені қалада деп естіп. Иә, негіз қалада болған. Бірақ әке-шешем үшін қайтып келдім. Енді олар жас емес, көмек керек дегенде. Сонымен агроном селекционермін де. Мақта, мақта. Иә, бірақ ауыз толтырып айтатындай ештеңе бітіріп жүрген жоқпын. Ал сен фотограф. Дәлірек айтсақ, халықаралық саяхатшылар журналының меншікті фотокорреспонденті. Мақтаншақ. Қойшы енді қызметті құжатында солай жазылып тұр. Халықаралық журналдың меншікті фотокорреспонденті. Сен мектепте қандай мақтаншақ болдың, әлі сондайсың ғой. Сен де аса қатты өзгермегенсің толқын. Әлі сол тәкаппарсың. Қателесесің. Мен өзгергем. Енді шетелге барып, атқа отырдың ұтпаған боларсың, ең? Сен қоңыр бермен келдің бе? Үмінауын деген жүйрік атық қой? Мұқты, ұмытпағансың, ең? Ұмытқан ештен есте жоқ. Жарты жолда оның сонымен шауып келдің бе мен? Қазір көресің қалай шалатынды? Жарайды, онда шауып көрек. Жүр. Thank you.
аға лейтенант Олжас, не айтасыз, а? Не айтқанда, жеке тұжырымдамамды сәл кейін деп айтармын. Бірақ қазіргі директорға сүйенсек жағдай былай болып тұр. Сіз ше, өзіңіз не айтасыз? Әлжаппар жазасын алу керек. Олды? Дегенмен ақсақал, мен директормен заңға ғана сүйенем. Егерде тракторшы Мұратбек осы қорғанды сіздің тапсырмаңызбен бұзған болса. Я, менің тапсырмам мен бұздым. Өйткені бұл қорған заңсыз тұр. Ақсақал, бұл жерде ең басты мәселе, Әлжаппар шалдың малдары сіздің егістікке өтіп кеткендігінде болып тұр. Алайда сіз тракторшы Мұратбекке қорғанды бұзуға тапсырма бермесеңіз, оның малдары сіздің егістікке өтпесе, солай ма? Хе, сонда не? Ана жерімнің тапталғанына, мына мен өзім кінәлі болып тұрмын ба? А, түсінбедім мен сені. Жоқ, енді қорғанды бұзған сіз болып тұрсыз ғой. Әрине мен. Өйткені бұл қорған заңсыз тұрған. Мына жер менікі. Ақсақал, сіз осы жер дауын көтермей-ақ қойыңызшы. Неге көтермеймін? Неге көтермеймін? Көтеремін. Әлжаппар қорғанды заңсыз тұрғызған. Оны алып тастау мына менің міндетім, парызым десе де болады. Иә. Қазір осы екеуіңіздің қорған мәселелеріңіз туралы елдің бәрі біледі. Тоқтай тұршы. Қолымнан келмейді деп айтпайсың ба? Қолымнан келмейді деп тұрғаным жоқ. Бірақ қалай болғанда да жан-жақты тергеу жүргізуіміз керек. Не тергеу керек саған, а? Міне, жәбірленуші мен алдында тұрмын. Сен анау енді. Ана. Енді ана күйеу бала, болашақ күйеу бала ретінде, былай. Өзің не айтар едің, а? Сақал. Енді сізді бүкіл ауыл танитын сыйлы азаматсыз. Қызыңызды ортаға салып, осындай нәрсеге араластыру бұл сіздің азаматтығыңызға сын болды. Ауыл естіп қойса, ұят болады ғой. Жарайт, мен директордың барлығын бір қарап шығып, сізге бір қорытындысын айтарым өзім. Айтпақша, қызыңыз толқын көрінбейді ғой. Білмеймін толқында, қайда жүргенін. Шал қайдан келдің? Егіннен. Түрін көз көріп бетіп түтінштық па? Қызың айтқан жоқ па? Нені? Ой, анау, Әлжапардың малы егінде түгел таптап кетіпті. Ой, сұмдығы. Көп жерді таптап па? Біраз жерді. Ана полиция баланы шақыртып, Әлжапардың үстінен арыз жаздым. Не болды? Есің дұрыс па? Көршіңнің үстінен арыз жазып жүрсің бе? Енді не істеуім керек, а? Үндемей қарап отыра беруім керек пе? Әлжапарда мүлдем ар намыс қалмаған. Мен саған айтайын, ол малын біздің егінге әдейі айдап жіберіп отыр. Осыдан тергеу аяқталсын. Сонда көресің шындықты. Қанекел, саған не болған? Не болған несі, а? Әй, өзіра шешілетін мәселе ғой. Оны көріп бітіп, полиция шақырып. Сен ана баланда қинаған шығарсын, қызым саған бермейім деп. Әкемпір, сен сәлде болса, ойланып сөйлеш. Мені қойш. Мына сен екеуім бір егінші, бір малшы, бүкіл елге күлкі боп біттіңдер ғой.
сен екеуің туралы анекдот шығаратын болыпты. Ама күлкі болса, Әлжапар күлкі болып жүре берсін. Ал мені қолдайтын адам жетеді. Қолдайтын адамыңды қайтайын, мына көршіңмен тіл табыса алмай жүрсің. Шай суып кеткен. Жарайды онда. Ертең әкең айт, кеңсеге келсін. Сол жерден арыз толтырамыз. Жақсы. Алло. Қанеке, бұл мен ғой Олжас. Ертең сіздің арызыңызды қабылдаймын. Иә, бір амалын табамыз. Жақсы. Ал. Келдік. Иә. Сен мен кезіккен не дұрыс болды? Әрдайым саған көмектесуге дайынмын. Мектепті айттық, өткен кеткенді айттық. Енді егінме оралайын. Жақсы. Мен де үйге барайын. Тілек, сен не үшін ауылға қайтан келгенді айтпадым? Әкем шақырған еді. Әкең шақырмаса келмейтін бе едім? Жоқ. Өзімде демалыс алып келейін деп жүргенім, шыны керек алыста жүргенде ауылдың есіне ерекше сағынар екенсің. Иә. Біздің ауыл керемет қой. Бірақ көп ұзамай Аляскаға экспедиция кетуім керек. Демалысқа келдім десеңші. Солай десе де болады. Түсінікті. Жарайды, онда мен үйге кірейін. Жақсы. Тұр. Сенімен кездескеніме қуаныштымын. Мен де. Бүкіл елге масқара болып біттік қой. Ей! Анашым, әке, сіздерге не болды? Не үшін ұрысып жатырсыздар? Айт, айт, нағызың, айт! Сен кемпір қойшы оса? Ой! Мені жақтаудың орнына. Қызым, ана, егінге түскен мал туралы Әлжапардың үстінен арыз жаздым. Айтпақшы, толқын, сен де көрдің қой сол малды. Айтшы мұна ессіз кемпірге. Я, әке, мен де көрдім, бірақ та... Әні, әні. Менің куәгерім бар, керек болса. Керек болса, шындық пен заң мен жақта. Қызым, саған не болды? Ештеңе болған жоқ. Үйге барып демалайын. Арыз қабылданды. Демек, жақын арада жер... Менің атыма өтеді. Не болды? Жерің бар болсын. Ей. Әй бала, отыр мұда. Әй, мен саған кіммін? Әкемсіз. Не әкемсіз? Әкенің көңілі балада, баланың көңілі далады деген осы екен қой. Мен саған әміне, осы күнге дейін өтірге айтуды үйреттім бе? Қорғанда айтасы. Әке ол бір күнде бітетін семес қой. Әй, иттің ғана баласы. Мен саған
Алдай саласын балам ба? Айттың ба? Орында. Неден демей қалдың? Кейін барып, бітіре салам деп ойладым. Бітіре салам деп ойладым. Білем сен не ойлап жүргеніңді. Сенің ойлап жүргенің ана ауылдан тезек кетіп қалу. Ана фото суреттерің сенің ойлап жүрген. Маған фото суретші керек емес. Маған мал шаруашылығын түсінетін адам керек. Құтың ба? Әке фотоға да түсіру негізінде оңай іс емес. Әй, жаба аузыңды. Маған бір тиын пайдаң болмаса сенің фотоаппаратыңның не пайдай? Фотоаппаратыңды шықта ба, біресе анда барасың, біресе манда барасың. Солда шаруа өп ба. Құры тазылып, ана малға шөп салғанды міндетсіміз үсің бе. Мен айтқан нәрсенің бәрі орындалу көрек. Құтың ба? Не қып отырсың мен шейіп? Жауап бір. Я, ұқтым дедім ғой. Болмайтын қорған үшін сонша. Әй, мүңгірлеме. Айттың ба? Мойның мен көтір. Ассалаумағалейкум, әлеке. О, мәкең баласы. Уағалейкум сәлем. Ой, шіркін-ай, жылқыға жететін жануар бар ма? Мен де соны айтып тұрмын. Әлеке, мен бір шаруамен келіп едім. Өзімді сезіп тұрмын. Айта бер. Анау қанекең қанағат атам. Сіздің үстіңізден арыз жастығым. Не депті? Өткенде сіздің жылқыларыңыз қанекеңнің егістік алқабына өтіп кетіп, сол күні біраз егінді таптаған. Ашеркіне, таптады дейтіндей, не епті ол сөз жүрк? Енді қанекеңді білесіз ғой. Ол кісі өзі көрген білгенін жазып, сызып жүретін сондай азамат қой. Сондықтан да ол кісіде дерек көздері көп. Өткенде де қоярда қоймай мен шақырып алып, видеоға, фотоға түрткізіп, сондықтан сіздің жылқыларыңыз сол егістікке өтіп, егінді таптағаны белгілі. Ал сен ана қорғанды барып көрдің бе? Қорған ба? Ие. Көрсек көрек? Жүріндіше. Көрсе дейін. Менің жүгірмегім мына қорғанды. Түзе білгір көне қамға жәр, әйсің. Жылқыларыңыз қанекеңінің егініне ол жерден өткенін мойындайсыз ғой? Жәр айт. Қараш, мынау не? Қорған. Қорған. Осы қорғандана қанағаттың тапсырмасымен тірәктірші, Мұратбек. Бұзған. Сол бұзылған жерде менің жылқыларым өтіп, оның егінін таптаған. Мына қорғанды. Менің ана кен жылың бөп, қайтадан дүзіп жинақ бөйді. Егер қайтадан бұзып, менің малым оның егініне түссе... Жарайды, ойыңызды түсіндім, әлжеке. Ойымды білме. Мен сенің анда палуыңды сыйлап, сыпай сөйлестірмі. Мен сенің әкеңді танимын, атаңды көзің көргі. Кімді танысаңызда бұл қызмет, бабы, әлжеке. Жұмыстың аты жұмыс. Енді қанағаттың өзіне де кінә бір. Мен де оның үстінен арыз жазалам. Бізде заңнан хабарымыз бар, қарағым. Сонда не деп жазасыз? Не деп жазам? Біріншіден мына 20-нікі. Енді бұл әңгіме менің құзырымдағы мәселе емес. Әкімнің құзырында. Сонда мен мына төрт гектар жер үшін анау президентке шығайын ба? Әкімдікке барыңыз, бірақ мен араластырмаңызшы осыған.
А неге арастырмайсың? Неге араспайсың? А? Олар жазады. Арызын алып жетіп келесің. Мен арыз жазам десем, оны қабылдаған келмейді. Мұны қалай түсінеміз? Әлжеке, бұлай ғой, не десеңіз де өзіңіз білесіз. Бірақ менің қолымда арыз бар. Бұл арызға негіз бар. Ескертіп айтайын. Егер Қанекең арызын қайтарып алмайтын болса, мен бұл істі сотқа өткізіп жіберем. Сізге ең дұрысы менімен сөз таластырғанша, барып Қанекеңмен сөйлесу керек. Басқа малыңыз жоқ. Айтпақша, Тілек қайда? Баламды шығарып алғаншы. Енді оны да осы іске куәгер ретінде тіркейміз. Сен шал, алжыған шығарсың. Құдайы көршіңнен безгенің не, а? Абайлап сөйле, кемпір. Ойбай, көршісінің үстінен полицияға арыз беріп, ен түк білмегендей кітап оқып отырғаның қарабының. Дәл солай. Екеуіңде қырсықсыңдар. Баяғда Зәурешті көндіру керек бет. Өткенді өзгерте алмайсың. Сенікі бос сөз. Шайың да келші одан да. Шай жоқ саған. Шай түгіл тас та жоқ. Тамағыңның қалая сөтеді сенің? Үміт, қысқарды енді. Немене қысқарды? 40 жыл болтқасыңда жүргеніме, бір сөз айтуға болмай ма? Бір сөз айтсаң жарар еді. Қоймайсың ғой сен, а? Баяғда осы көршіңмен, құда болғанда осы досыңмен, мұндай жағдайға ұшырамас едік. Баяғда есіңде ме? Екеуіміз қосылғанда, а? Қойшы. Бір-бірімізді сүйіп, үйленген жоқ па едік, а? Бар-әрі. Сенің әкең мәрт кісет, жолыңды бөгеген жоқ. Менде қыздарымның бағын байлағым келмейді. Әке, анашым, осында асыдар ма? Ой, қызым. Түрлеріңізге не болған? Түрімізге не болыпты? Тағы да ұрысып қалғансыздар ма? Кім айтты? Не ұрысамыз? Жоқ. Ұрысқан несі? Қызым, сен барып беті қолың шайып кел, мен дастырқан жайы қояйын. Жақсы. Жарайсың, құтты болсын. Танымадың ба? Сізге не керек? Мен ғой, Олжас. Я, Олжас, қалайсың? Жақсы. Өзгеріп кетіпсің. Сен де. Жаңа алыстан байқасам танымай қалдым. Форма өзіңе жарасып ақтыр. Қалаға барып арнайы оқып келдім. Осы өзіміздің ауылда қызметте жүргеніме биыл 4 жыл. Дұрыс. Отыр. Олжа, сен осы бізден бір сынып жоғары оқыдың ба, е? Е. Айтпақшы, келгелі бері сыныптастарыңды көріп тұрасың ба? Ғани, Қалдош, Марат бәрі осында жүр? Жоқ. Мен сол кеткеніне мол кеттім ғой. А, е.
сенің бір уақыттар аяқ асты жоғалып кеткенің есімізде. Айтпақшы Олжас, ана түлектерге ішінде болған жағдай үшін. Ой, енді ол кезде бала болдық. Жас едік қой, қызуған дедік. Ондай-ондай жігіттердің арасында болып тұрадық. Иә, дұрыс айтасың. Қаншама жыл өтті. Бірақ артық кетсем, ренжіме. Жоқ, оны мен тіпті ұмытып кетіп. Жай шай жүрсің ба? Жай болғанда қаны кеңші? Көршің. Иә. Сол кісі сенің әкеңнің үстінен арыз жазыпты. Сол болған оқиғаның үстінде сен де болған көрінесің. Сол басты куәгер ретінде саған да қоятын сұрақтарым бар. Сол үшін келдім. Олжас, сен қорғанды көрдің ғой? Иә. Мен оны екі күн тұрғыздым. Егер сол қорған болмағанда, біздің жылқылар ана қанағаттың жерінде әрі жайылып жүрер ме еді? Жоқ, енді сен осы екі шалдың арасындағы негізгі мәселені білесің ғой. Сонда не деген кеп тұр? Бұл қорған дегенің жай ғана сылтау. Егер арыз жазылса, ары қарай не болады? Енді мен жай ғана ескерту бере аламын. Бірақ ол үшін әлжекең уәде беру керек. Енді бұндай жағдай қайтадан қайталанбайды. Уәде бергені қалай, енді түрлі жағдайлар болады емес пе? Енді қарашы, егер де жылқылар қайтадан сол егістік алқапқа кірсе, қайтадан таптаса, ол кезде мен арызды ауданға жіберуім керек болады. Іс айналымға түседі. Ары қарай сот анауымнан өзің білесің. Жалпы сол, мен кетейін. А, айтпақшы, осы екі шалдың арасындағы мәселе маған да оңай емес болып тұр. Жақында қанекең қайнатам болады. Сол тойға дейін осы мәселе шешіліп кетсе жақсы болар еді. Әйтпесе қалай деуші еді анау, мүдделер қақтығысы болайын деп тұр. Тоқташ, сен Зәурешті айтып тұрсың ба, әлде? Қайдағы Зәуреш? Зәурештің тұрмысқа шығып кеткелі қашан? Мен толқында айтам. Сол, ең бастысы мен саған досың ретінде ескерту бердім. Ары қарай енді өзің көресің. Жақсы. Сәлеметсіздер ме? Кешірерсіздер, Толқын қанағат қызы деген азаматша осы үйде тұра ма? Сәлеметсіз бе, я мен. Амансың ба? Сізге қаладан сәлемдеме келіп еді. Қайда? Көлікте. А, қорапшалар ма? Иә. Қазір алам. Ой, етре қалқы. О, бұл не? Бұл жаңа тұқымдар ғой. Мемлекет саған бере береді екен. Енді мемлекет тарапынан агрошаруашылыққа және жас агрономдарға көрсетілген көмегі ғой. Анашым, бір сұрақ қойсам бола ма? Сұрай ғой. Осы әкем Әлжаппар аға мен құдалыққа бол арыздасып жүр ме? Құдайым ай. Ауылдың көп өсегінің бірі ғой. Сонда Зәуреш Дәуренге тұрмысқа шығып қалуы мүмкін бе еді? Танаш. Неге енді мен кішкентай бала емеспін ғой? Айтсаңыз болады ғой? Сен бізге сол кішкентай ерке толқынып қала бересің. Сен сонда да айтыңызшы, не үшін араздасып қалған? Балам,
уақыты келгенде білерсің. Немесе әкеңнің өзі айтып берер. Ал менен ештеңе сұрама. Жақсы. Әйтеуір солай құтыластыр ғой, мен қорапшыларды апарып тастайын. Жарайды, жарайды. Толқынжан, шай қоясаш, таңдайым көп кетті. Жақсы. Алло, Шымбаев, қалайсың? О, Толқын, жақсымын. Өзің қалайсың? Жақсы. Ана, өткенде шықпай қалған тұқымдарын орнына басқасын алдырдым. Қазір соларды егіп жатырмыз. Керемет жаңалық қой. Дәндерді қайдан алдың? Әкемнің арқасы ғой. Диқандарға мемлекет субсидия береді екен. Соның арқасында алып қалдық. Оны түсіндім. Бірақ дәндерді қайдан алдың деймін? Еуропадан ғой. Сен жай хабарласасың ба? Жай. Даусын дестейін деп, көрейін деп, соңғы рет көңіл кейін болған жоқ сенің. Мен де жағдайымды ойлайтын адам бар екен ғой. Рахмет саған, досым. Қазір бәрі жақсы, егіндемін. Жарайды, Толқын. Кейін хабарласам, кедергі болмайын саған. Жақсы, сау бол. Әке, тамағы өте дәмді өтті. Екінші табағын жейім. Қашаңы мен сені тамағын істеп беріп жүрім. Жәрәйт кешке мен пісірей. Түсінбедің? Жоқ әді түсінбеген сымақ болып отырсың. Не айтып еттіңіз, әке? Келін керек дейін, келін. Жеңгем босанған соң оралады. Әлде кемпір алдыңыз кеп жүрме. Қалжың, қалжың, қалжың. Қалжыңның түрін? Ана, малға жем бердің бе? Айындамаңыз. Жем, су бәрі берілді. Айтпақшы бүгін полиция келіп кетті. Білем. Не дейді? Ескерту жасап кетті. Басқа қолдарына не келеді олар? Ана, арыз сотқа жетуі мүмкін дейді. Білген істесін. Ана, қанағаттың ойыны ғой. Мен қорқытпақ сөзінше. Жер менік. Ойыншыққа таласып жүрген бала сияқтысыздар. Бере салмайсыз ба сол жерді? Сен үшін ойыншық шығар? Мен не істеп жүргенімді, не үшін күрес жүргенімді білем. Жер менікі. Менікі. Болақсы, бесіктен белі шықпай жатып, әкесіне ақыл айтады. Біле білсен, абайды абай еткен Құнанбай. Білдің бе? Бақ шіркін. Оны да ана газетіңізден оқылдыңыз. Жоқ, кітаптан оқыдым. Же, же. Той бал. Өте дәмді ол. Жаңа айтқанындай, қанекем, мынау. Екеуміздің сараптамамыз бойынша, Әлжекеңнің жылқылары, мына сіздің егістік алқапқа өткен кезде, шамамен 16-17 метрдей жол жүрген. Жоқ, 30 метр. Олжас? Жарайды, 30. Қалайсың? Толқын, сәлем. Жақсы, өзің қолайсың? Көрінбей кеттің ғой? Көрінбегенде егінде жүрім ғой. Жайша келдің бе? Мен қанекеңе бір жұмыс бабымен келгем. Біз сөйлесіп болдық.
Я, мен барып кемпірімді іздеп келейін. Сендер отыр. Асықпай, отырып әңгімелесе беріңдер. Я. Ал аға лейтенант, хабар күтемін. Я, жақсы аға. Толқын, кеше телефон соғып ем, көтермедің. Егінде екенінді білесің ғой, келе салмадың ба? Е, сол бара салым керек. Не ғой? Бүгін кешке қыдырайық та. Қалай қарайсың? Кешке? Негізі бізге жаңадан дән тұқымдар келген, соларды егуіміз керек. Енді оны, анау, көмекші әйелдер бар емес пе? Соларға еге салмаймын. Бар, бар ғой, иә, бірақ өзім қадағалау керекпін. Былай істейік, осы партияны егіп тастайын, сосын барып кездесейік, жарай ма? Е, жарай. Өй, әкем көрсе ұят емес пе? Енді қолыңнан ұстауға болмай ма? Болмайды. Сен жұмысқа бармайсың ба өзі? Е, дұрыс. Жұмысқа орайын. Сау бол. Сау бол. Ана айтқанды көңін қалып қалдың ба? А? Кешірім сұраған түріңіз ба? Ей бай, мен сені не үшін кешірім соғы болды. Сен әлі көп нәрсені білмейсің. Әке, шынымды айтайын ба? Айт. Менің ойымша сіз жалғыздықтан алжи бастаған сияқтысыз. Мен ба? Өй. Маған айтқан сөзімін төркіні көріп өсін. Әне, тағы да көрдіңіз бе? Сіз адамдармен дұрыс сөйлесуді ұмытқансыз. Әй, сенің нені меңзеп тұрғанды мен білмейм. Бірақ осы жердің арқасында дәуреген екеуін өсіп жетілдіңдер. Оқыдыңдар, тоқыдыңдар. Енді бүгінде сендерге жерде керек емес, әкеде керек болмай қалды ма? А? Я, жерге рахмет. Бірақ енді қазір Дәуреннің де жағдайы жақсы. Менің де жаман емес. Бізге көмек керек емес, әке. Ана сіздің атыңызға жазылған арыз өзіңізге зиян тигізуі мүмкін. Мен соны уайымдаймын. Өкін қалмаңызшы, әкекей. Оның түкті күші жоқ арыз. Ана, Олжас, қанағатқа жағымпазданып, қоқан лоқы көрсетіп жүрген түрі ол. Дегенмен, балаша күйеу баласы ғой. Әй, түсінбедім. Сонда сен өзі кімді жақтап тұрсың? Сенің әкең кім? Қан екен ал осы. Не дей? Ой, әкеңін. Сен мұнда қайдан жүрсің? Бұл енді тек
сенің ғана құпия жерің емес қой. Талай рет бұл жерге келіп тұрғушы екен. Иә. Нағаш қанша жыл өтсе де еш өзгермепті. Шалсам, неге алмайсың? Дыбысы өш қатты, естімей ол. Түсінікті. Қанекеңнің арызы бойынша бүгін неге полиция келді? Есті. Ұят шағдай екен. Сен әкеңмен дұрыстап сөйлеші. Ол жер заң жүзінде ешкімдікі емес. Ана арыз кейін сотқа дейін жетсе, сендердің егістік жерлерің заңсыз болып ұятқа қалмайық. Онда ұятқа қалатын тек арыздасып жүрген екі адам ғана. Саған не болды? Ештеңе болған жоқ. Жарайды, онда мен кетейін. Қайда кеттің? Отыра тұрмадың ба? Не үшін отырам? Келгелі көңіл күйін жоқ. Жарайды, жолың болсын. Толқын, тоқташ. Неге келдің? Неге телефон соқтың? Жай, арыздың мәселесін ақылдасайын деген. Бірақ келсе мінезіңді көрсетіп отырсың. Сол қорғанды мен тұрғызғандай. Сонда мен іздеп келуінің себебі осы ма? Неге сұрай бересің? Себебі жақында ол жасқа, тұрмысқа шыққалы жүрген толқын. Мені неге іздетті деп ойланып қалдым. Бәріне кінәлі сол қорған. Неге? Жай ғана қорған ғой. Сен келгелі ештеңеден хабар жоқ сияқты жүрсің ғой. Тілек, сен бәрін де білесің. Жарайды. Егіндік жерлерің заңсыз деген үшін кешір. Оқасы жоқ. Әкеңнің сөзі. Оны қайдан білдің? Менің де әкем тура сондай. Егер сол қорған мәселесін маған шешуді тапсырса, сол 4 гектар жерді ойланбастан бере салар ем. Ойланбастан? Өз жерінді бере саласың ба солай? Сен не деп тұрсың өзің? Я, мүмкін мен артық кеткен шығар. Бірақ мен сол мәселенің шешімін ойлаудам. Қарашы енді мына тұрысымыз не, әкелеріміз сияқты сол қорғанға бола ұрысып тұрмыз. Сол кісілер үшін арамыздағы сыйластық кетпесе болған. Олар да кезінде дос болды ғой. Дұрыс айтасың. Байқамай артық кетсем кешір. Толқын, саған бір сұрағым бар. Ол жас туралы ма? Оңбаған, енді ұлын жіберіп отырма менің қызыма. Көрсетем мен саған. Қандай ғажап.
жақсы. Тамаша. Анасыз. Мен мынау. Ой. Мына жігіттер, маған мына жерден мына жерге дейін су құбыры керек. Қанеге, онда 2 шақырым айланып кетеміз. Алысып кетпеймін. Мейлі бола берсін. Ең бастысы маған жеке өз басыма су құбыры керек. Оны түсіндік қой. Сізге жаңа құбырдан да малшының құбырынан тартқан жеңіл болады. Иә, өзіңізге ыңғайлы болады. Сендерге жұмыс керек пе, жоқ па? Әрине керек. Қажет қой енді. Енді қажет болса, сендердің шаруаларың құбыр тарту. Ал менің мәселем ақысын төлеу. Түсінікті. Онда бізге жаңа схема керек. Әмінекей. Құжаты. Сенің әкең әдеттегідей. Ойна келген істеп жүр. Жаңа су құбырын салмақшы. Не үшін? Бұрынғы су құбыры Әлжапардың жерінде ғой. Соған тәуелді болмас үшін жаңа құбыр тарттық. Жақсы онда. Жақсы. Мына қағазды өзімізбен бірге алып кетейік. Келістік. Жақсы, аман болыңыз. Ал, жақсы, сау болыңыз. Жақсы апа, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Жақсы апа, аман болыңыздар. Сау болыңыздар. Жолдарың болсын, айна. Амин. Рахмет, аумин. Екеу. Әке, жаңадан су құбырын салмақшысыз ба? Иә. Біздің егінге жаңа су құбыры керек деп шештім. Жай ма? Жай ғана емес. Қазір біз ана Әлжаппардың су құбырына тәуелдіміз ғой. Ал ертең ол алжыған неме? Су құбырын жауып тастаса не істейміз, а? Алжығаның не? Есің дұрыс па? Ел жұрт ессе, ұят емес пе? Әй, өсек осындай сөзден тарайды. Демек, сен үшін мен алжыған шалмында, ал ол сап сау болып шыға келеді. Мен олай дегенім жоқ. Жоқ, солай дедің. Әй, шал, сен құлақтан қалғансың ба? Едік беттің өзің? Тоқтаңыздар. Әке, құбырды қай жерден өткізбексіз? Міне-міне, қорғанды жағалай отырып, осы жерге дейін тартамыз. Мұныңыз енді Әлжаппар ағаға ұнай қоймайды. Мен ұқпадым. Сендер неге сол шалдың көңіл күйін ойлайсыңдар, а? Әлжаппарға менің жоспарым ұнай ма, ұнамай ма, менің жұмысым жоқ. Дегенмен сен ақылдасуың керек еді. Кіммен? Жоқ. Атамаңдар оны. Мен қанағат осы жерде туып өстім. Өз жерімде не істесем де өз еркім. Иә. Біреудің ақылын тыңдайтын жайым жоқ. Осыны естеріңе сақтаңдар. Әй. Сен екеуіңе не болғаны? Мені жақтаудың орнына не деп отырсыңдар, а? Ой. Атли. Давайте. Суреттер ғой. Жақсы түсіріпсің. Иә. Ауылға жақындағанда түсіргем. Әдемі шықты. Басқа суреттер жоқ па?
Басқалар онша емес. Бәрі жаман ба немене? Е, жарамайды. Арасында осығана жақсы шыққан. Тәпті, бірде сүрет таппадың ба? Жоқ. Неге сұрадыңыз? Жай, қаншама қағазды сұрап қылғасыңдар. Бізде кейде мың суреттің ішінен біреу де жарамай қалады. Айтпақша, фермада жұмыс көп бүгін. Сенің көмегің керек. Иә, білем. Бірақ алдымен мына суреттерді дайындап журналға ұсынып көрейін. Андағы сурет сенің ауылың болсын саған ыстық көрініп тұр. Сенің журналыңа керек бола қояр ма екен? Неге бола бересіз? Олар да біз сияқты ауылдан шыққан адамдар. Мүмкін басқа бір суретіңді жіберіп көрерсің. Ноша, қанеге, осы жақсы емес пе? Әй, мынадан енді анау қобырға анау қоқыстар бітеліп тұрып қалмай ма су? Қанеге, сізге не көрсетсек те ұнатпайсыз. Ұнамайды емес. Маған бір тәуір нұсқасын көрсетпейсіңдер бе? Мынаның ішінде жарайтынды көріп тұрған жоқ. Жақсы. Келесі де басқасына кеп нұсқаларын көрсетейік. Жақсы. Жақсы. Сау болыңыз. Жүздік. Жүздік. Айтсаңыз болды. Жақсы. Әкем жаңа су құбырын жүргізетін сияқты. Кім білет, айнып та қалуы мүмкін. Жоқ, осы жолы айнып қалады деп ойламайын. Әкеңіз мен жүктісің? Өзім. Сенен сұрайын дегенім, мана Олжас пен арыз туралы сөйлестің бе? Сөйлестім. Егер әкем арызды қайтарып алмаса, онда ол іс сотқа өтеді дейді. Сотқа дейді. Мүмкін тағы сөйлесіп көрерсің. Анашым, не айтып тұрсыз? Енді сенің сөзіңе құлақ асады дегенім ғой. Бұл Олжастың жұмысы. Түсінем, бәрін түсінем. Онда әкеңмен сөйлесу керек. Әйтпесе ойынан өрт шығып кетуі мүмкін. Түсінесің бе? Жақсы, онда дәл қазір барып сөйлесейік. Иә, сөйлесейік. Ол қырсық. Тыңдаса. Жүрміз. Ай, қаймай. Жүр. Сенің әкең. Әке? Сөйлесетін бір әңгіме бар. Дән тұқымдарыңды алып бердім. Иә. Енді қандай мәселе? Әке, сіз кейде менің айтқаныма құлақ түретін едіңіз. Әрине. Арызыңызды қайтарып аласыз ба? Мына кемпір ғой, сені қайырып отырған. Солай ма? Түф. Әне, тағы да мен. Былай да түсінікті ғой. Көршінің үстінен арыз жазу деген өзіңіз ойлап көріңізші. Одан да ауылдан көшіп кетейік те. Біраз жолы. Мына елге масқара болмай тұрғанда. Араласпай кетпейсіз, араласасыз, көрсесіз. Сен екеуің мені кім деп жүрсіңдер, а? Еріккен біреу деп ойлайсыңдар ма? Әлде алжыған шал деп жүрсіңдер ме, а? Шал, қойшы. Осының бәрін бүлдіріп жүрген сенсің. Әне, тағы мен айттымын. Көшедегі өсекке еріп, толқынның басын қатырып жүрсің. Бұл менің өзімнің ойым, әке. Қайда кеттің? Отырыңдар осы жерде, қазір келем. Қайда кетті? Егін білсін. Құрсық, ай, құрсық. Насуретке қандай қойсам екен, а?
Әке, сізде бірдеңе сұрасам бола ма? Сұра. Сіз мына суретке қандай атау берер едіңіз? Негізі, сен осы сурет түсірген жерден осы біздің қалың бастырды. Солай ма? Кезінде сенің бабаң Тоқтарбай менің атам. Осы жерге келіп қоныстанған екен. Бірінші болып. Сонда біздің әулет бұл жерде бұрыннан мекендеген бе? Иә, бұрын жайлау болған бұл жер. Ал мен естуім бойынша бұл жерге отырықшы болып, ең алғаш егіншілер қоныстанған дейді. Ей, бос сөз. Олар кейін келді. Оңғы дейін мал жайлаған бұл жерді. Малшылар. Жарайды, ал мына суретке қандай ат қойса болады? Алтын яң ауылың ақ бесігің. Ақ бесік деп? Ақ бесік. Ақ бесік. Өте керемет әке. Рахмет. Бұл не? Міне. Қазір. Өткен, осыдан екі жыл бұрын біздің егінге 4 жыл қыса түсіп, 60 мың теңгенің 40 қабатын таптап, жеп кеткен. Мінекей. Ал өткен жылы дайын пісіп тұрған көкөністі Әлжапардың қойлары таптап, тағы да жеп кетті. Иә. Жалпы құны, шығыны 47 мың теңге. Мінекей. Соның барлығын жазып жүргенсіз бе? Иә. Әрине. Менде бәрі жазылған. Міне тағы. Өткен жылы қанша жылқы екенін білмеймін. Тағы да соның малы. Жаңадан егілген сәбіз бен пиязды таптап, бар жұмысымыз зая болды. Бірақ мен осының бәріне ештеңе деп айтқан жоқпын. Осының бәріне жалпы ештеңе деген жоқ. Бір ауыз сөз айтқан жоқпын. Тіпті бар ғой. Көрші ғой деп, бүкіл шығынға көз жұма қарадым. Бірақ енді шыдамның да шегі бар емес пе? Енді шалау не айтың деп отыр? Айтыңдаршы. Мен соның малына бір ретте болса, зияным тиіп көрді ме, а? Жоқ. Міне. Қолыма мылтық алып, егінге түскен оның қойларын атып тастасам да болатын еді. Құсыдам. Иә, бірақ атқан жоқпын. Өйткені мен де сендер секілді, бұл жағдайдың бәріне нем құрайлы қарадым. Ал қазір мен оны кешіре алмаймын. Шал, мүмкін осылардың бәрін ана әлжекенге көрсетсең, екеуің әңгімелесіп, осының бәрін түсіндіріп, мүмкін бір шешімге келіп дегендей, шығыныңды көтеп берер ме? Бұл осы жағдайдың бәрін білмей отыр дейсің бе? А? Әрине білет. Бірақ ол, қанеке, малым егініңе байқатпай түсік кетіпті, айып етпе деп келсе, менде адаммын ғой, түсінемін ғой. Сендерге айтарым, осының бәрін Әлжаппар әдейі істеп отыр. Әке, қойыңызшы. Неге? Иә, неге? Сонда да полицияға арыз жазатындай емес қой. Менде де құқық бар емес пе, а? Осының бәріне не, шыдап жүре беруім керек пе, а? Дұрыс қой, шалау. Бірақ кейін екеуің былай татуласып кетсеңдер. Оңғайсыз болады ғой. Кемпір, сен ол тақырыпты қоя тұр. Мен онымен дос болмаймын. Иә.
Ал саған айтарым, қызым. Мен сені Әлжапардың баласына бермеймін. Бұл не сандырақ? Оны мына қызыңнан сұра. Жарайды. Мен кеттім. Жарайды. Мен егістікке барып келейін. Тоқта. Сен не осында кете бересің бе? Енді не істеуім керек? Айт. Нені? Ана қарашы. Түк білмегенде бола қалады. О, әкесіне ұқсамаса тумағыр. Ана, әлжекеңнің баласы мен араларыңда не бар, соны айт. Арамызда ештеңе жоқ әрине. Сендер мектепте оқып жүргенде мен бір әңгіменің шет жағасын естігем, құлағым шалып қалған. Енді ол мектептегі әңгіме ғой, одан бері қаншама жыл өтті. Арамызда ештеңе жоқ. Рас па? Рас айтам. Мен сізге қашан өтірік айтып едім? Оның үстіне Тілек жақында кетеді. Арамызда ештеңе жоқ деймін. Еш уайымдамаңыз. Жарай ма? Уайымдамаймын ғой. Енді кете берсем бола ма? Бара ғой. Сіз уайымдамаңыз. Уайымдамаңыз. Қалай уайымдамайсың? Тілек? Сен жетпей тұр едің. Қалайсың, Олжас? Жақсы. Өзің қалай? Амансың ба? Ауылға үйренейін дедің бе? Үйренетін несі бар? Өз ауылым, өз жерім. Бәрі танысмаған. Баяғыда мен қалада оқуда болған кезде анамның ыстық табанын қатты сағынатын. Оның үстіне ол кісі үстіне сарымай жағып беретін еді. Менің анамды сөйтетін. Жарайды. Бір шоқ гүлін алып, қайда бара жатсың? Әдем, е? Толқынға. Е, білем, сендер мектеп кезінде екеуің... Оны уайымдама. Ол баяғыда өткен әңгіме. Бақытты болыңдар. Рахмет. Айтпақшы Олжас, ана арыз не болды? Арыз ба? Ол әлі белгісіз болып тұр. Кейін бір мәнісі болар. Айтам ғой. Жарайды. Жақсы, мен барайын. Әке не болып қалды? Не, әне. Қанағаттың арызын қарап, полициялы учаске шақырып өтірдім мен. Айттым ғой мен сізге. Не айттың? Осы арыз жайында талай рет айттым ғой. Негіз әлде кешемес әке. Немені кешемес? Қанекенге барып, адам сияқты сөйлесіп... Сонда мен оның кешірім сұрайын ба? Енді мынандай жаста полицияға барып жүресі? Қорықпай мен оның арызыңдан. Түріңізге қарасам, олай емес сияқты. Сен со бір жапырақ қағазға алып ола. Қорқып пісіп жүрген. Жоғаны 4 гектар жер үшін сотталып кетсеңізші? Сотталмайын. Жер менікі. Сол үшін соттаймын? Әке, сіз арыз ойыншық деп тұрсыз ба? Әке? Әке, не оқ қолды? Әке, бәрі дұрыс ба? Қан қысым көтіліп бітті. Жатыңыз.
Ақырды. Уф. Қазір мен дәріңізді әкелем. Ол жер менікі. Менікі. Толқын, сізге келе жатқан сияқты. Ай, Жамал, сендер, бара беріндер. Қалған өзімеге салам. А, жерей. Толқын, сәлем. Сәлем. Мынау саған. Рахмет. Үйге барғанда суға салып қойырын. Көңіл күйің жоқ қой. Енді өзің көріп тұрғанда жұмыс көп. Сен жай келдің бе? Жай болғанда енді өзің айттың қой. Телефон шалғанда көтермесем, онда егістікке келе берді. Қоңырау шалмағансың ғой? Эх, Толқын. Мен сенің қайда жүргеніңді қоңырау шалмай-ақ сезем ғой. Сол үшін естімейтін шығар деп бірден осы жаққа тартып отырдым. Олжас, сол арызды қабылдамай қойын керек еді. Арыз заңды. Оны қабылдамаса болмайды. Меніңше қабылдамай қойын керек еді. Егінге мал кіру деген қылмыс емес қой. Есіңе салайын. Тапталған егін ол сендердікі. Мәселе ода емес. Енді неде мәселе, айтшы? Осы екі шалдың арасындағы кекілжіңді шешем деп, әбден басым қатып. Ол жас, олар екеуі дос. Қазір жайған ұрысып қалған. Осы мәселені соңына дейін жеткізбей тоқтатшы. Өтінем. Жарайды. Мен бір амалым табарым. Бірақ менің бір шартым бар. Қандай? Соңғы кездері сен... Менен қашқақтап жүрген сияқтысың. Қоңырау шалсам алмайсың. Сөйлескің келмейді. Осының бәрі... Сындым, сындым. Жақсы. Екеуміз кездесеміз. Кездесеміз? Кездесеміз? Иә. Жарайды, кестік. Кестік. Онда мен хабарласам? Хабарласасың, жақсы. Көріскенше. Көріскенше. Мен қоңырау шалам. Иә. Көріскенше. Әке, мінекей, шы болыңыз. Ақырын, ақырын. Қалай болдыңыз? Осында бір қысқан кезде. Жан тапсырсам, не істейсіңдер? Мұна жерді сатып, ақшасын бөліп аласыңдар ма? Не айтып кеттіңіз әке? Жақсы сөз, жарым ырыс деген сөз бар. Жаман айтпай жақсы жоқ деген де бар. Жақында дәуреннің келіншегі келініңіз босанады. Соның баласы сіздің бүкіл шаруашылығыңызға бас көз оқ қолар. Сен... Ана қанағаттың кенже қызына жоламыш. Толқынды айтасыз, а? Е. Немене көл көлесің? Онсыз да жоламай мен. Рас ба? Е, рас. Елену менің жоспарымда жоқ. Дұрыс. Жалам. Қазақстанның кез келген жерінен айтш соғызды барып айттырып алып білем. Тек... Ананың қызына жолама. Жоламай ма, айымдамаңыз. Оған менің уақытым бір жоқ. Білесіз ғой, жақында экспедиция кетем.
Ақырын. Сақ бол. Жетіп қалдық па? Е, аз қалды. Сәл шыда. Не? Осы жерден тоқта. Ал. Дайын болсаң. Қандай керемет ол жас. Бірақ қажеті жоқ еді. Неге қажеті жоқ? Мен сен дегенде бәріне дайынмын. Оны жақсы білесің. Сен бұндай романтик деп ойламаппын. Оо, неге? Мен негізінде нағыз романтикпін. Бірақ ол сен дегенде ғана. Ал, отырайық. Қандай ғажап көрдіңіз? Иә. Сенің кішкене көңілің бөлінсін дедім. Әйтпесе, таңнан кешке дейін егістіктесің. Ешқайда бармайсың. Иә, менің көңілім бөлетін адам бар екен ғой. Әрине, ойламағандашы. А, айтпақшы. Сәлеметсіз бе? Менің есімім Олжас. Біздің мейрамханаға қош келдіңіз. Бүгін біздің мәзірде. Ши ешірні. Немесе ши ешірні. Сенің ши ешірні жақсы көретінді білем ғой. Өте қатты жақсы көрем. Ал, құйып қойын. Рахмет. Ал, тәттіден алып отыр. Қосылса екі жақсы үгей, үгей, үгей. Неғым жүрсің? Айтарың бар ма не? Мұна менің жерім. Соңықтан өз жерімді аралап көріп жүрім. Арызыңды қайтып ал деп айтуға келді ме десем? Паш шыркынай, соны сенің бір жапырақ арызыңнан мен қорқатып бі, қорқысым, әл жапыр болам ба? Білем, бірақ арыз іске кетті. Салай. Қолыңнан келген істе, білгеніңді қыл. Сот саған сене қойар. Құжат бойынша, бұл жердің ешкімдіке емес екенін білгесін, анау тапталған жер үшін айып төлетеді. Әй, шығының қанша? Қазырақ төріп бітейін. 10 мүң, 15 мүң бі? Күл, күліп қал. Күлім? Е, күліп қал. Ааа, неге келгеніңді білем әлшеке. Неге келіппін? Ал айта қойш. Есіңде болсын. Мен кенжемді сенің сұмырай олыңа бермеймін. Ой, пырмау. Айт өткенде, мен де тілек жәмен сөйлестім. Ол да айтат, ақылды қой менің балам. Сенің қызыңа өлсемді жоламайым деді, ал ендіше. Ай, сенің ұлың өзің секілді өр көкірегі екен ауа. Ие. Сенімен құда болмаймын. Болмайық бұл. Құда болғаннан сақтасын. Сақтасы сақтасын. Мен де сенімен құда болайын деп өмешегім үзіліп тұрған жоқ. Мұнау жақсы жаңалық қой, ә? Келістік бе? Келістік. Болды ендеше. Болса болды. Оны есей. Көрмегенім сен бол. Мұнау сары банандарды ғана қаладан алдырғам. Ал қалғанның бәрі өзіміздің ауылдың жемшейдегі. Қош келдің. Қош көрдік. Күшті екен. Шарап ішкенде айттым ба? Алып отыр. Өзің де жесеңіз. Саған маса болды ең бас.
Эй, балам байқа, беліңді ауыртып алма. Енді сен менімен бірге барасың. Қайда? Мал базарына ма? Ярым. Ол жақта не істеймін мен? Үйде не істейсің? Осы бала күніңде базарға барамыз десе, бірінші боп көлік отырып алсаң. Жүр ана. Патапыратын қал. Мен. Бірден солай айтпайсыз қазір. А, жігіттер айтқандай жем әкеледі бүгін. Соны жақсылап сүріп алыңдар. Ал, мен кеттім. Мен дайынмын. А, отыр дайынмыз. Толқын, мұналар қорап қалыпты ғой. Енді не істейміз? Әзірше боссыздар. Бүгінге жұмыс жоқ. Жалақыларыңызды кешке келіп анамнан алыңыздар, жарай ма? Жақсы. Сау бол. Алло, Шымбаев. Қазір қолым бос емес, кейін хабарлашы. Алло, Толқын. Тоқташ, бұл әңгіме бар. Не істеп жатырсың? Не істеуші едім? Егістіктің басында ма? Соңғысында өспей қалды ма? Сұрамашы, өтінем. Онда мүмкін менің жаңалығым қуантар сені? Айта бер. Бізде университетте бір орын босадым. Жалақысы жақсы. Мұны үстіне сенің дәрежеңе сай стипендиясы да бар. Қалай қарайсың? Сен өзің айтқан жоқсың ба? Агроном жермен жұмыс істеу керек деп. Солай, бірақ... Енді маған сенбейсің бе? Жоға, неге? Сен дарынды сейілсен ерсің. Ол ақиқат. Бірақ жер ешқайда қашпайды ғой. Толқын, бос орынға мен сені ұсынған едім. Профессорларда қолдау отыр. Мүмкін жерде әзірше қоя тұрасың? Шымбаев, мені білесің ғой? Бір бастаған ісімді соңына дейін жеткізбей қоймайтынымды. Сұнысын керемет әрине. Бірақ бұл жұмыс менен көрі саған керегірек секілді. Ренжімеш. Оқас жоқ. Басқа біреуді іздестірер. Кейін сөйлесейікші, а? Қазір көңіл күйім болмай тұр. Сен де кешір. Басқа уақытта телефон соғым керек еді. Жақсы. Табысыңыз жақсы сияқты. Ей, осы да табыс болпы. Кезінде менің әкем. Бұдан екі есе, үш есе, төрт есе артық табыстарды. Енді ол кезде ғаламтор болмады ғой. Аналар кімдер? Қайда? Мынау ана қанағаттың жіберген адамдар ғой. Ана, біздің қорғанды біз оған. Мен барып әкедерім көздерін көрсетірейін. Әке, тоқтаңыз. Мен барайын.
Жоқ, өзім барам. Аке, сіздің атыңызға жазылған арыз бар. Егер сіз ана жерге барсаңыз, жағдай одан да шиеленіп кетуі мүмкін. Мүмкін олар қорғанды бұзуға келмеген шығар. Сондықтан мен барайын. Жарайды. Барсаң бар. Қанеке, ассаламу ағалекім. Ағалекім. Сәлем, толқым. Сәлем, қалайсың? Жақсы. Әлжекеңнің кенжесі амансың ба? Әкең қалай? Шүкір, жақсы. Өздеріңіз аман есенсіздер ме? Аман есен, тіршілік қой баяғы. Тілек, әкең екеуміздің ортамыздағы мәселені білетін шығарсың. Сол жер мәселесі шығар. Менің ойымша ол жер сіздікі емес. Енді? Біздікі де емес. Ол жер қазақтікі. Ой, сенде. Сені мен ақылдасып тұрған мен ақымақ екенмін. Толқын, жүр үйге кеттік. Әке, мен қазір... Айтқанды тыңда, жүр үйге, жүр. Бала емеспін ғой. Рас па? Солай екен ау. Екі дипломым бар. Магистрлік дәрежем де бар. Сіз мен әлі күнге дейін 5 жасар бала көресіз. Сонда сен ол баланың қасында не істейсің? Ол баланың қасында қалайын дегенім жоқ. Егістікте жұмыстарым болған. Мен сені ол Субырайдың қасында 1 секундта қалдырмаймын. Бұл не айғай, не шу? Анашым, әкем Тілекті егістіктің бойында көріп, мен үйге сүйреліп алып кетті. Сен бар ғой, магистр болмақты күліп, ана агрономия министрі болсаң да тұрмысқа ол балаға шықпайсың. Бітті! Кім шығайын деп жатыр, әке, сіз алып мен сұрап алмайсыз ба? Әй, қанеке, шында да. Әуіл қызыңнан сұрап біліп алмайсың ба? Әй, ол жігітке тұрмысқа шықпайым деп тұр ғой саған. Рас па? Рас. Өзі айтсын. Рас, әрине, рас, әке. Бірақ мәселе Әлжапардың баласында емес қой. Сіз Зәуреш Талғатқа тұрмысқа шығатын кезде не айтқаныңыз есіңізде ме? Менің қыздарым өз тағдырын өздері шешеді дегенсіз. Енді сен де өзің тағдырыңды өзің шешесің. Қалаған адамыңа тұрмысқа шығасың. Бірақ тек ана Әлжапардың ұлына емес. Бұл не дегеніңіз, әке? Қойыңыз, сөз түсінбейді екенсіз. Құдайым, ай, бұл үйде тыныштық болар мекен болмас бекен. Көп сөйлемей, суа келіп бір. Ана, қызыңды жұбатпасаң, саған уда жоқ, пәлі де жоқ. Ой, құрсық неме? Толқынжан! Алло, ассаламу алейкум, қалайсыңдар? Жеңгем қалай? Уағалейкум салам, қалайсыңдар, Тілек? Е, бізде бәрі жақсы. Жеңгең де жақсы. Әкем қалай? Шауып жүр. Мазаңды алып жүрген жоқ па? Жоқ. Сен не істейтін болдың? Қалатын болдың ба, әлде кетесің бе? Мен Аляска экспедиция кетем ғой. Билет алынған. Жабдықтар, саяхат тобы бәрі құрылған. Бас тарта алмайым. Түсіндім. Жарайды. Онда сен әкемді мүмкін қалаға көшуге көндіріп көрерсің, а? Жақсы идея екен. Бірақ әкем орнынан қозғалмайды ау. Білесің ғой, ол фермасын тастап ешқайда кетпейді. Кезінде қайсар еді. Қазір қырсықтығы ғана қалған секілді. Жарайды, көрерміз. Айтпақшы, Толқынмен араларыңдағы не әңгіме?
Осындайды қайдан естіп қоясыңдар? Біздің Мадин ауылдағы вайфай тұстайды. Жоқ, ештеген жоқ. Ол жергілікті полиция қызметкеріне тұрмысқа шығайын деп жатыр деген өсекті вайфайларыңыз тамай мекен? Жарайды онда. Жарайдаға кейін хабарласам, ә? Аман есен үйге оралыңдар. Жеңгеме сәлем айт. Жақсы. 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 Толқын. Толқын. Бек, сен не істеп жүрсің? Амансыз ба, Үміткер апа? Амансың ба? Мен мынаны Толқынға берейін деп келбем. Келмен бері солай. Жоқ, өзім берейінші. Тілек, сен дүниеге келген кезде, мен сенің анаңның қасында болдым. Сен өте білімді, жақсы жігітсің. Бірақ саяхатың жалғасатын болса, қызымның басын қатырма. Әкесінің де қарсы екенін сен жақсы білесің. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, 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 екі, он, үш, он, төрт, бес, он, алты, он, жеті, он, сегіз, он, тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі. Тауруға дей? Бұл екі, мұны жүр. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он, бір, он, екі, он, үш, он, төрт, он, бес, он, алты, он, жеті, он, сегіз, он, тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі. Оңдас, қалайсың? Өй, қалай жылай. Болады. Қалайының? Отан алдында борышын өтеп, әскерден кеп, көз айым болып жатсындар ма? Е, айтпа. Е, жақсы болды. Малға өтеді. Дұрыс екен. Не ғой, тілек? Ау. Ау, бір жылқы жетпей. Қалай жетпейді? Жаңа ғана санадық қой. Жаңа ғана санадық. Одан кейін тағы бір санадым. Сөйтіп, бір жылқы жетпей деген. Мүмкін жайлауда қалып кеткен шығар. Е, қалса жайлауда қалған шығар, басқа жерде қайда қалады дейсің бе? Мен онда барып алып келейін оны. Мақұл. Әлді мен барайын ба? Жоқ, сен аттарды суар. Жаңа ғана келді ғой. Мен өзім барам. Таппасам, хабарласам. Тапсам, менің фотокадрымның жұлдызы болады. Жақсы. Жол болсын, байқа жүр, фотоны байқа. Анашым. Ой, ой, нағылай. Егіннен келдің ба? Иә. Қарның ашты ма? Шай іш. Сіз болмасаңыз осы білмеймін. Чорым. Енді осы жол егінім шықпаса білмеймін. Ой-бай,
ұмытып барады екен. Айтпақшы, міне, мынау саған. Міне. Бұл не? Ашсаңшы, көресің сосын. Тілек берді ме? Басқаң болушы еді. Мазағы ма? Қызым, не болды? Тұрыңыз қырып көтті ғой. Қазір мен оғым. Сіз отыра беріңіз, мен келем қазір. Құқта, шайыңыз сөйші. Анашым, уайымдамаңыз, қазір келем. Өй, толқын жан, қайда кеттің сен? Осылар түсінбей ақ қойдым. Сәлем, Толқын. Сәлем. Сенің бір жылқын егінімізде жүрген. Егінде? Кешірші, өзімде соны іздеп жүрген. Сосын, науың не? Науың не дейм? Байқаш, мына фотоаппарат маған әлі керек. Не болшы, сенің фотосуреттерің, сыйлық. Керек емес маған. Жақсы фотосуреттер бұл. Денесіңе шығып кетті ме? Есімде не болу бір? Дұрыстап түсіндірші. Маған қашан соңғы рет фотосурет сыйлаған есіңе шығып кетті ме дейм? Толқын, бұл жай ғана фотосуреттер. Жай ғана? Сонда сен үшін бұл жай ғана екен ғой. Осы ма сенің маған деген құрметің? Жоқ әрине. 9 жыл бойы маған фотосурет сыйлап келді. Сосын ешкім кетпей шетелге кетіп қалды. Енді мынау осының бәрі дұрыс деп ойлайсың ба? Иә, түсіндім. Мұным дұрыс болмады. Еш арам ойым жоқ, тек қана фотосуреттер қалып қоймасын дедім. Керек емес маған. Керек десен қоқысқа тасты. Сосын маған енді сыйлаушы болма, түсіндің бе? Келдің ба, шал? Кел, шайық дайын. Мұна күн неткен ұзақ болды. Толқын қайда? Толқын! Толқын үйде жоқ. Қайда кетті, а? Үміт, сен шыныңды айт. Саған не болған? Шыныңды айтсам... Неге? Неге мен үшін бәрі жай дейсің? Олай емес. Енді қалай. Біз білмейтін бірдеңе бар ма, айтшы? Мен жай ғана бұл фотосуреттерді сенің көңіліңді көтерейін деп бердім. Рахмет, көңілімді көтердің өзін көріп тұрғандай. Көрініп тұр. Сол қылғың есінен шығып кетті ме? Толқын, мен бұл фотосуреттерді сенің жаныңды ауырту үшін берді деп ойлайсың ба? Кім біліпті?
Мүмкін. Қойшы. Бұл енді ақылға сыймайтын нәрсе. Жарайды. Енді саған бола басымды қатырғым келмейді. Сосын анау арысты сотқа жеткізбей тоқтаттық. Әтім болмаса сол үшін рахмет етеді шығарсың. Әрине. Жігітің полиция қызметкері болса, бәрі өз қолыңда ғой. Саған өзі не керек? Саған не ол? Шынында айтқанда, ана әлжекенің баласы отыршы, аяғына дейін тыңдасаң шеді отыр. Сабыр етші, шайыншы. Мен көзімнің тірісінде Әлжапардың баласына қызымды бермеймін. Қанеке, саған не болған? Әй, жастардың шаруасына араласпа, өздері білет. Қайдағы жастардың шаруасы? Мен ол сұмырайды қызымның маңайына да жолатпаймын. Әй, көршінің баласы ұят емес пе, өздері шешсін. Кемпір, сен бұл іске араласпа. Бұл мәселені мен өзім шешемін. Болды. Қанеке. Ай, құдай, ай, қырсық неме. Олар қорған жақта жүр. Ай, ұрыспа қызыңа. Оңай сұрақ қой. Саған өзі не керек? Мүмкін өзің білмейтін шығарсың. Толқын. Маған не керегін мен білем. Саған не керек? Ана ол жасқа не керек? Оның не қатысы бар? Ол дәл қазір мына жерде жоқ қой. Жарайды, ал саған ше. Өзіңе не керек? Сұраққа сұрақ пен жауап бермеш. Саған айтатын сөзім жоқ тол. Жақсы, түсінді. Осыдан 9 жыл бұрын сен түсінгендей болып едім. Бірақ сен өзгермейсің. Сол бұрынғы тілек. Арамыздың суып кеткеніне жалғыз мені кінәлаудың қажеті жоқ. Енді мен бе кінәлі? Мен сен кінәлісің деп айтып тұрған жоқпын ғой. Шетелге кетіп қалған мен бе сен бе? Ол шай балалық сезім болды. Егер сезімін жоқ екен, онда не үшін келдің? Не үшін сыйлық бердің? Мұның бәрі не үшін? Ұстама мені. Мен ол жасқа күйеуге шығам ба, шықпайым ба, сен жұмысың болмасын, түсіндің бе? Кет анау шетеліңе. Өзімнің мұйым егінмен қатып жүрген кезде, әкемнің алдында абыройым төгіліп жүр. Мына жақта сен жүрсің. Сен не егіп едің? Не істейсің? Бір агрономсың ба? Шаруан қанша? Жоқ, агроном емеспін. Бірақ саяхатта жүргенде талай тәжірибе жасайтын. Оның үстіне биологиядан біраз нәрсе білемін. Мүмкін мен саған көмектесем? Иә, мен саған көмектесейін. Жүр. Тұр, тұр, әке бол. Иә, сенде қателік жоқ. Бірақ жерді де тексеру керек. Себебі селекцияда тұқымның ғана емес, жердің де маңызы зор. Міне, мынау ғой жердің сараптамасы. Біз бәрін тексеріп шыққанбыз. Мүмкін мәселе суда шығар. Мүмкін. Тілек! Әй, мына тұрсың не тұрсың? Не? Егінді қала бүрсің ба? Егінші болып? Жоқ. Мен тек толқынға жаңа селекция. Әй, Аляскаға кетем деп бір уайымдатасың. Мен сені егінші болады деп осы жерден көрем деп ойшықшын ойламап. Не тұрсың мынау? Әке, мен жай ғана. Онда тұрған не бар, Әлжеке? Сыныптасына көмектесіп жүрген болар. Байқаймын, сенің ұлыңа егін шаруашылығы ұнайтын сияқты. Әй, мен баламен сөйлестім. Сен араласпа. Қалай араласпаймын? Сенің ұлың менің егінімде тұр. Әлжеке,
жастарды жайына қалдыр енді. Өздері білет, немен айналысатынын. Сонымен қалауым егінде. Менімен осыған баулып пен мен сен. Бүйтіп әкеңі көрсеткен құрметің бар болсын. Әке, тоқтаңызшы. Толқын қызым... Әке, қойыңызшы. Ой. Ой. Ай, қызым, ай, қызым. Ай. Не қойынды анау? Қап. Ой, ой. Не боп көтті бұл? Әке. Әке, тоқтаңызшы. Әке, әке, тоқтаңызшы деймін. Не? Иттің ғана баласы. Мені қай бірлердің көзінше жер қылдың ғой. Не істедім мен соншама? Жай ғана толқынға көмектескім келді. Әй, өткенде ғана айтып ең ғой. Ана қанағаттың қызына жоламаймын деп. Әлі де солай. Біз тек доспыз. Сақпа, өтірікті. Рас айтам, әке, білесіз ғой мен Аляскаға кететінді. Ендеше, сол ана Аляскаға бардағы, ана қанағаттың егініне. Өтінем олай демеңізші, әке. Әй, осы сенің ісіңді көрсе, ана анаң не дереді? Не дереді? Қайдағы бір жер, қайдағы бір қорған үшін дереді? Бұл менің жерім, менің... Қорғаным! Жылама, қызым. Жылама. Не үшін келдің, анашым? Жарық бау мен қайдан білейін. Алтыным ау сол, сен осылай өмірді қиналады деп мен ойлаппын ба. Өмірде әлі талай жағдайлар болады. Сабырлы болу керек, сабыр сақта, балам. Сосын жылай берме, жаманырым бастап. Өмірің алда әлі. Әлі, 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 айналайын боладын, тауып алғын даладын, далада бола жаттама, сұрап алған анасы. Алло, Шымбаев, қалайсың? Алло, Толқын, сәлем. Жақсым, өзің қалайсың? Еуропадан келген дәнді ақылдар не болды? Сол жайлы сөйлесін деген едім. Не болды? Тұрыс көгермей жатыр. Қалай сонда? Мүлдем шықпай қалды ма? Енді бар арасында, бірақ көп емес. Шықса әрі кетсе 7 сантиметрден аспай жатыр. Білмеймін, дәннің барлығын сеуіп қойдым. Алло. Өкінішті әдейіне, біз барлығын тексеріп, екі-үш рет сараптама жасадық қой. Иә. Әкем жерге су керек деп жатыр. Айттың ба? Ренжіген жоқ па? Білмеймін. Өзі көрді ғой. Ай. Қанекең жігерлі кісі ғой. Бұл жерде жауапсыз болып тұрған мен ғой. Жарайды, Шымбаев. Кейін сөйлесеміз, е? Жарайды, сау ғой. Әй,
Қоя тұр әл келіскен жоқпыз. Ал қанеге, қоршауыңыз ұзын еген, біраз жұмыс бар. Қаншаласыңдар? Тек бұзу керек па? Я, түгел бұзып шығу керек. Сен қалай ойлайсың, қанша? 20-20 мыңнан 40 мың. Сендер алаяқсыңдар ма, кімсіңдер өздерің? Қанеге, біз жалдамалы жұмысшылармыз. Біздің жұмысымыз ұнамаса біз. Жарайды. Қара, ана жерге дейін бұзасыңдар. Жартақшасын қазір беріп қойыңыз. Дәп, бәсе, біз бастадық. Нәтиже керек. Толқынжан, ой байпсың. Ой, ау. Қалғалы, жақсы ма? Жақсы, ұйқым қанды. Қазір енді егістікке барам, селекциялық дәндерді тексеріп келуім керек. Бәрекелді. Тамағыңды ішіп алсаңыз. Өзіммен салып ала салайын. Жарайды, онда салып берейін. Дегенмен бір кесе шай ішсеш. Кейін ішем, я келген кезде. Қазір уақытым жоқ. Жарайды, салып берем. Шайдан алыңыз. Ил қажет емес. Не болды ержалақты? Жай. Мені егінші дегеніңіз есіме түсіп кетті де соған күлкім келіп кетті. Енді малшының баласы егін егіп кетсе, сонда малды кім бағады? Әке, шынымды айтсам, мен кішкентайымнан көріп өскенім ол жылқы, қой, мал базары. Осы мен егін жайында бірдеке біледі ме екен? Әй, бәрі бір ана қанағаттың қызына үйленбейсің. Болды. Тағы бастадыңыз. Үйленбейм дедім ғой мен. Ондай ойымда да жоқ. Жақын арада мен Аляскаға кетейін деп жатырмын ғой. Сол жерде табиғаттың кереметтерін суретке түсіріп жүрем. Тағы айтайын ба? Ал жақтамайды. Шай ішпедіңіз бе? Болдым. Бара бана. Торғанды байқақпайды. Өй, жігіттер, іске сәт. Мына қорғаның кімдік екенін білесіңдер ме? Білеміз. Әй, бұл жер менің жерім. Рас па? Рас. Аға, кедергі жасамыңыз. Әй, мына сендердің істеп атқандарың барып тұрған қылмыс. Онда құжатын көрсетіңіз. Сендер бұл ауылдан емес жалдамалы қызметкерлерсіңдер ба? Аға, бізге құжатын көрсетсеңіз ғана кетеміз. А, құжат. Жақсы. Жарайт. Толқын тағы бар ма? Бізде бітіп қалды. Қалай бітіп қалды? Барлығын екі тастадыңдар ма не? Қыздар, бұл сирек кездесетін тұқым. Сұрап қылмасаңдаршы. Сіз қалай егіп жатсаңыз, біз де солай егіп жатырмыз.
шықпаса оған біз айыпты емеспіз ғой. Мен сендерді айыптап тұрған жоқпын. Жай тұқымның сирек кездесетінін айтып жатырмын. Оны түсіндік, күнде айта берудің қажеті жоқ. Қыздар, жұмыс ұнамаса зорлық жоқ. Толқын, мәселе жұмыстың ұнамауында емес. Бізде нәтижесін көргіміз келеді, бірақ... Не бірақ? Жалақыларыңды уақытылы төлеп жатырмын ба? Төлеп жатырмын. Жағдайларыңды жасап беріп жатырмын. Сендерге не жетпейді? Тұқымның шығу-шықпауына бас қатыратын мен. Сендердің жұмыстарын жай ғана егу. Жақсы. Жақсы, мен соңғы қорапшаны алып келейін. Сендер әрі қарай жұмыс жасаңдар. Балақтағы бит басқаша. Қарашы, құжаттық байды. Әй, жігіттер, құжатта келдім. Әңгіме бұлай. Ана қанағаттың сендерге не төлегенімен білмейм. Бірақ ол жалдаған жұмысшыны мен де жалдайтын мүмкіндігім бар. Сондықтан сендер бұлай істеңдер. Мына бұзған қорғанды қайтадан орнына қойып жинеңдер. Мен сендерге қанша керек? Аға, бізде намыс жоқ деп ойлайсыз ба? Түсінбедім. Кім ақша төлесе, соған қызмет жасауымыз керек пе? Бізді жалдаған қанекең. Әй, жігіттер, мына істеп жатқандарың сендердің дұрыс емес. Аға, қане, қанша керек? Ақшаңызды қалтаңызға салыңыз да ауылыңызға қайтыңыз. Әй, бала, сен мен мына кім екенімді білесің бе? Қателеспесем, сіз әуекеңіз. Сіз туралы қанекең айтқан келет деп, ақша ұсынады деп. Айтқан оқыс. Әй, бала, сен абайлап сөйле. Несін абайлаймыз? Бүгін мұнда, ертең анда жұмыс істейміз. Әй, айтсаңдаршы, қанша керек? Берейін. Біз сатылмаймыз. Әй, қой, қайдағын айтпасын бауырды. Сатылады, әсіресе мына жалдамалы жұмысшылар. Шектен шықпа, аға. Әй, өнім, абайла. Саған не керек? Бар малыңды бақ. Әй! Әкеме неге дөрек сөйлеп тұрсыңдар? Кешірім сұраймын. Бірақ сіздің әкеңіз біздің жұмысымызға кедері келтіріп тұр. Қалай кедері келтіреді? Біз өз жерімізде тұрмыз ғой. Сол айтам. Жігіттер, сендер олай артық етпеңдер, жарай ма? Ей, саған не керек өте? Әке, ұстай тұрыңыз. Тілекжан, байқа. Уайымдамаңыз. Жалайын дедім мен. Жақсы келем. Байқа. Тілекжан. Баршай, мен сендерді бар ғой. Түрмеде шірітем. Шыда-шыда, жүгіт емессің бе? Жеңіске жеттің бе? Нен айтасыз? Төбелесті айтам. Жеңдің бе, таяқ жеп қайттың ба? Олар екеуі жабылып кетті. Мен олар қанша болды деп сұраған жоқпын ғой. Кешіріңіз, бірақ медбике мұны білудің қажеті қанша? Менің несім, Мәсім. Тілек. Қуаныштым. Жеңген адамға ұқсамайсың. Кешіріңіз, бірақ сізде медбике аса қатты ұқсап тұрған жоқсыз. Неге? Ыңғайсыз сұрақтар қойғаным үшін бе? Біле білсең, мен сендердің ауылдарыңа дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша келген. Енді соны міндетсініп тұрсыз ба? Енді осы жерде таяқ жеп қалғың келіп тұр ма? Жарайды, кешіріңіз. Сәлеметсіз бе?
Сәлеметсіз бе? Толқын қанағат қызым? Иә, иә, мен. Ана жерге қойсаңыз. Қол қойып жіберсеңіз? Иә. Қай жерге? Мына жерге қойсаңыз. Рахмет. Рахмет, сау болыңыз. Алло, Шымбаев. Сәлемдемеңді алдым. Рахмет. Алло, Толқын. Жетті ме? Жақсы болған екен. Иә, жетті. Рахмет үлкен. Толқын, зерханадағы соңғы партияны саған бердім. Білем. Осы жолы соңғы рет егіп көрем. Егер дұрыс шықпай жатса, онда агрономиялықты мүлдем қоям деп ойлап жүрм. Әр қателескен сайын солай дейсің. Білем, не. Бірақ осы жолы нақты шешімім. Оны көрде жатармыз. Сау бол. Көп рахмет. Оқас шақ. Жұқшын мен рахмет әсем. Бірақ бұны ерден қайта таңу керек болады. Шарет, келем ғой. Жоқ, қажет жоқ, өзім барам. Қайда? Үйге ме? Негізі жалпы сізге бірнеше күн ауыр жұмыс істеуге болмайды. Шарет. Жағдайыңыз қалай, бәрі дұрыс па? Е, басым сәл айналып тұрған болмаса, абылай сап-саумын. Сап-саумын деп, қазір бір жерде құлап қалып жүрмін. Жүр, жеткізіп саған. Үйге дейін бе? Е. Жүр, жүр, жүр. Сонда неге дипломды алған соң ауылға келді? Қалада қала бермейсің бе? Иә, мен енді осы ауылға жібердім. Жарайды, енді өзіңнің ауылыңа барсаң да болады, не бар? Енді ауылға демейді, бекке керек. Сен ше, сен кімсің? Фотографпын. О, керемет. Маған да бір күн фотосессия жасап бересің ғой, иә? Қолым жазылсын, міндетті түрде. Келістік. Көреміз. Мә, ананы ішіп ал. Бұл не? Жылқы етінің сорпасы ғой. Тез сауып көтесің. Рахмет, әке. Ертің ғана балалар. Сұтқа бірі мен алдырды. Жоқ, әке. Қажет жоқ. Неге? Олар менің баламды ұрып сағады. Сонда мен қарақ балым көрек пе? Енді мен де қалыс қалған жоқпын ғой. Е-е. Қорғанып жүрдің ғой. Керек емес, әке. Жігіт емеспін бе? Жігіт емеспін. Қазір заң бар. Олар тез орнына қояды. Ұят болады, әке. Несі ұят? Олар менің балам дұрып соға, сонда мен қарақ балым керек пе? Түкті ұят емес.
Сіз осы мен емес, қанағаттан кек алғыңыз келіп отырған сияқты ғой. Қой ей, мен кекшіл емес. Немене күлесің? Бұрас айтам. Мен өте кішпей жам. Бірақ менің балаларыма тескенде қарақ балмайым. Әке, мәселе ол жігіттерде емес. Енді не де? Мәселе сол қорғанда болып тұр ғой. Бәрібір мен бұл ұсты аяқсыз қалдырмай. Қыздар қараңдар, әр екі қадам сайын егеміз. Міне, мына жерге. Мына жерді босатып алайық бәрін. Қатты тереңге екпейміз. 10-15 сантиметр жеткілікті. Жүре ма? Су ше? Суға асықпаңдар. Жарты сағаттан кейін бірақ суарасыңдар. Түсінікті. Мына жерді қайтадан жырттыру керек екен. Кім жыртады? Мұратбек ағаға айтам. Сіздер кірісіңіздер. Жақсы. Айтпақшы, қатты кетсем, кешірім сұрайым. Ештеңе кетпейді, үйренгенбіз ғой. Жоқ, енді үйренгенбіз ғой деген дұрыс емес. Сіздерге ақша төлеп жатырмын деп міндетсінгенім де дұрыс емес. Енді қарым қатынасымыз дұрыс болмаса, жұмысымыз алға баспайды. Иә, дұрыс айтасыз. Тағы бір нәрсе сұрайын деген едім. Сұрай беріңіз. Бізде ауруханада бір медбике бар, басқа ауылдан ауысып келген. Әсенбе? Жақсы қыз. Бірақ егін егуге келсе қоймайды ау. Неге сұрадыңыз? Жай, бір дәрігер еді. Жақсы, кірісіңіздер. Жақсы. Сағым жылдар, сенде бір арман. Сенде бір жалған сағынышай, сағынышай. Сенімен бірге тоқиды жаным. Сенімен бірге тоқиды жаным. Сағындым сағым жылдар. Өттің ауағып жұлда. Кел, түрлі өт. Сәлеметсіз бе, өмір тілеп. Амансың ба? Қалыңыз қалай? Менің қалым шүкір. Ал сенің жағдайың онша біз сияқты. Қолыңа не болды? Жай құлап қалдым. Үміткіл апа толқынды бола ма? Өткендегі әңгім есіңде ме? Иә, есімде. Толқынды неге іздедің? Сөйлесетін әңгімем бар еді. Олғандай әңгіме? Үміткіл апа өтініш, толқынды шақырып жіберіңіз. Толқын жоқ. Қайда? Егінде ме? Я, егінде. Тоқта. Тілек. Ау. Сен толқынды реншітпе жарай ма? Я, реншітпе. Әй, науын? Ойлан кеттім. Жәреді рахмет. Аға, өтінем.
Жоқ, болмайды. Бір рет жұрт беріңіз, қалған өзіміз жасаймыз. Толқынжан, алдымен әкең өткендегі қарызын жапсын, кейін сөйлесеміз. Мұратбек аға, осы мен қанша жыл бойы жеріміз жыртып келесіз, бір ретте бұндай әңгіме айтпап едіңіз ғой? Біле білсең, балаларым да өсіп қалды, олар да сен сияқты қалада университетте оқығысы келеді. Аға, көмектесіңізші енді. Жоқ, көмектесе алмай. Сен қызық адамсың. Жап-жақсы жерді нешінші рет осымен жыртқың келіп отыр, а? Аясаңшы жерді. Бүгін ертең жаңа тұқым егуім керек. Толқынжан, мен түсінем, сен дипломы бар агрономсың. Бірақ жерді сен түсінбейсің. Жассың ғой өйткені. Қарамашы олай маған. Қорқат деймісің, Қанекеңнің өзі келіп маған жерді жыртпесе де, бүгін трактерім орнынан жылжымайды. Солай ма? Жақсы, түсінем. Дәл солай. Қап, мына қымызында бітіп қалғанын ая. Аға, айтпақшы. Анам сізге нан бер жүрген. Анам ақылды. Жарайды, жүр кеттік. Жақсы болды. Қайда барасың? Шаруанғанша. Сөйлесекші. Сен мен әңгімелесетін уақытым жоқ, тұршы былай. Толқын, түсші трактордан сөйлесек. Мен Мұратбек ағайды әрең көндірдім, тұршы дейін былай. Керек болса айналып өт. Тілек қазір басып кетуіміз мүмкін. Онда жолында құрбан болайын. Есіл. Мұратбек ағай, кеттік. Кеттік аға. Толқын, қалжың ғой. Қалжың ғой, толқын. Толқын, жындысың ба сен? Қой. Қашқан. Толқын, қой дейм. Мұратхан аға, сізге не жоқ? А не болды? Қойсаңызшы тағы шыға. Тоқта. Толқын, тай. Тоқта, дейм. Мұратхан аға! Толқын жындысың ба сен? Тоқта! Міне, осы екеу бұл бағандыр. Әке мұнда не оқ жатыр? Қалайсың, тілек. Олжас, не оқ қалды? Олжасты мен шақырған. Міне екеуін. Үстінен арық жазып соттатам. Қажеті жоға, әке. Неге? Тілек, сен сол жүрде не болған, қандай жағдай болған айтып берсең болды. Арық жазсаң болды. Арғырай мен өзім. Олжас, жәбірленуші мен. Әкем емес. Ал мен арық жазбайым. Балам, мүмкін... Жоға, әке. Бұл жігіттер қателесті. Мен олар кешірдім болды. Онда бұлай болсын, сіздер өз ара бір шешімге келіңіздер. Сосын маған бір хабарын айтарсыздар. Бірақ мен мұна екеуін
Бүгін бір түнге қамай. Сөйт. Жоқ. Не болды? Не үшін қамайсың? Мен бұл жігіттер кешірдім деймін. Оларға еш наразылығым жоқ. Тілек, бұл адамдар саған қол жұмсағандар. Яғни, оларды заң жүзінде жазалау керек. Болды, жетер. Қожасына екі жігітті жере салшы болды. Не ойын осы сенің? Ешқандай ойын емес. Әділдік тек заңда ғана емес. Бұлай өз ара шешсек те болады ғой. Әлжеке, бұлай болсын. Келесізде арыз жазыңыз. Содан кейін істі бастаймыз. Әйтпесе қаншама уақытымыз босқа кетті. Ал сен екеуің менімен жүріңдер. Түс алды. Жақсы. Жүрсен, есімдесен, ақ білесің.